кітапты роялэб кам тегін электронды кітапханасынан жүктеп алғаныңыз үшін рахмет хейпс роялэб кам автордың барлық кітаптары хтейпс роялэб кам автор королоб вячеслав басқа форматтағы бірдей кітап хтейпс роялэб камбук короллоб вячеслав лысай королей дмол оқудан ләззат алыңыз вячеслав константинович королев карелия ормандарында мен осында боламын мұнда өмір ағып жатыр о бұл толқынды өмірдің бақты. қайдасың байдың залында арам сән салтанатқа ант беріп немесе орманды карелияда хивачтың мәңгілік шу астында ф Гринка. бірінші бөлім бір жол қозғалысы қызметінің бастығы сесин ағаш өңдеу кәсіпорнының кеші индастырушысы Поленовтың кабинетіне кірді демек жаңа директор келді ме деп мысқылдай күліп кешті ұйымдастырушыға бұрылды мен келдім комендантпен бірге пәтерге орналасуға бардым деп көңілді жауап берді кешті ұйымдастырушы жазуды тоқтатып қаламын сия құрылғысына қойды жаңа жыл жаңа директор өзі қарап отырған журналдан басын көтеріп қарамай отырыстарға арналған ұзын үстелде отырған жұмысшылар комитетінің төрағасы олшын немқұрайлы түсіп қалды жас жай ғана бала дейді деп сөзін жалғастырды сясин көрдіңіз бе мен оны көрдім мен оны вокзалда кездестірдім деді поленов нағыз жас бірақ ол инженер орман академиясын бітірген ал орманда менің түсінуімше мен жұмысты істей алдым сясин кенет кешті ұйымдастырушыдан бұрылып қолдарын артына қысып үстелден қабырғаға және артқа қарай қобалжи бастады жүзінен күлімсіреу өшіп қатал болып сұр көздері ашулы ұшқындай түсті мен обкомдағы жолдастарды түсінбеймін деп бастады ол сәл қарлығыған дауыспен трас чинадралдары кез келген адамды директор етіп тағайындауға дайын олар тек тесікті бітеп тастауы керек бұл түсінікті бірақ комитет қайда қарап отыр Олдар директор болуға кеңес бергенде олар оларды қолғап сияқты ауыстырған кезде қандай маңызды жұмыс туралы айтуға болады немесе бұл соңғысы шығар енді өзгертудің қажеті жоқ деп кешті ұйымдастырушы үлкен көк көздерін сәсенге көтеріп күлді сясин кенет кешті отырған үстелдің жанына тоқтады олшин журналды өзінен итеріп жіберіп бір сұхбаттасушыдан екіншісіне күтті мен партия ұйымдастырушысы жолдас біздің институттарды кім бітіретінін сіз сияқты жақсы білемін деді қолын Паленовқа лақтырып бұл академиктер ана сүтін әлі ерінде кептірген жоқ ал бұл жерде кәсіппен айналысу керек адамдарды жетелеу керек партия мені мұнда сорғыштарды тәрбиелеу үшін емес ағаш кесу жоспарын орында үшін жіберді түсінесіз бе ол шинсясинге берілген көзқараспен қарап келіскендей басын изеді паленов баяу көзін үстелге түсірді де қағаз парақтарын сұрыптап ақырын дауыспен сөйледі мен сізді түсінбеймін павел викторович сіз әлі адамды көрмегенсіз ол туралы түсініксіз бірақ оны сорғыш дейсіз оның тәрбиесінің қажеттілігін айтасыз мені қалағаныңызша бағалаңыз бірақ сіздің мінезіңіз қиын сіз жиі әділетсіз мен сізге осыны тікелей айтуым керек шашиннің жүзі тағы да жалған күлкіге айналды ол отырған кешті ұйымдастырушыға жоғарыдан төмен қарады да ашулы тістері арқылы күбірледі ендеше кез келген адамның басынан сипауды сен сияқты біле бермейді егер партия ұйымы адамдарға талаптылықпен қарайтын болса жоспарда мұндай сәтсіздік болмас еді бұл туралы сіз екеуміз бір емес бірнеше рет айтқанбыз партия ұйымдастырушысы жолдас басын көтеріп көк көздерімен сәсенге қадала қарап тұрған паленов ақырын бірақ нық үнмен уваров маған партияның аудандық комитетінде сіздің ағаш өнеркәсібіңіз үшін директорлармен мен ақымақ ойнау жеткілікті соңғы екі жылда үшеуі ауыстырылды ковалев әрине жаш жігіт бірақ бұл карелиядағы орман шаруашылығы бойынша жоғары білімі бар ағаш өнеркәсібі кәсіпорынның бірінші және әзірге жалғыз директоры екенін есте сақтаңыз Мұндайлар мен қажет болса мен айналысқан жөн міне сәсін жолдас орманшы айтасың ба деп кешті ұйымдастырушы олшын жаққа көзім болғады. орманшы емес жоғары орман шаруашылығы білімі бар ағаш инженері екі сережа ковалев туып өскен карелия ауылында небәрі төрт жылдық бірінші сыныптық мектеп болған оқуды бітіргеннен кейін ол уездік қалада оқуға мәжбүр болды тамыз айында ата бір отар балаларды көз жасымен соңғы қораға шығарып салды сүйісіп бата беріп 12 жасар ұлдар жаяу иқтарына сөмкелерін салып ұзақ жолға аттанды жүз қадам басып бұрыннан қалыптасқан дәстүр бойынша олар балалардың көздеріне жасалған дауыстарымен ән айта бастады құрметті атаналар! аналар мәңгі мені ренжітті мысық жөнделді иә олар мені интернатқа жіберді жеті жылдық кезеңнен кейін сергей ковалев петрозаводск орман шаруашылығы техникумын содан кейін ленинград орман шаруашылығы инженерлік академиясын сәтті бітірді бірақ ол теоретик болған жоқ оқу кезінде ковткий ағаш өнеркәсібі кәсіпорнында ағаш өңдеуші кем өзенде сөре оланец ағаш өңдеу кәсіпорнында инспектор және бригадир Кандапошкиде, бригадир ал диплом алдындағы тәжірибеде сергей севкариллес тресінің техно жетекшісі қызметін атқарды міне сол күні сергей иванович ковалев алдымен ағаш өнеркәсібі директорының креслосына отырды ол әлі жас еді небәрі 26 жаста бойы ортадан жоғары иығы кең емес үлкен кең мұрынды және жылы сұр көздері бар ашық орыс жүзі мейірімділікпен жауап беруді уәде етті сенімді жиырылған еріндер мен доғал иік батыл тәуелсіз және өте қыңыр мінез туралы айтты ағаш өнеркәсібінде үстемдік ететін тәртіпті бұзып қырынған қымбат қара костюм киіп сәнді галстук тағылған ақ көйлек киген оның аяғында әдетте орман шаруашылығының директорлары киетін киіз плащ емес қара жаңа дерлік киіз етік жастығына қарамастан өмір кавалевке көп нәрсені үйретті 12 жыл жатақханада тұрып темекі шегуді арақ ішуді қыдыруды үйренді босқа ренжуге жол бермеді адам достығының бағасын білді ол ең бастысын түсінді құндылықтар еңбекпен жасалады мен орман жұмысының қиын екенін түсіндім сіз оған мен арнауыңыз керек әйтпесе бұл мүмкін емес техникум мен академияда оқу ормандағы қажырлы еңбекпен қатар өз бетінше сыни тұрғыдан ойлауға дәлелсіз еш нәрсеге сенбеуге ешқандай догмаларды мойындамауға көмектесті ол үшін сөзсіз қол сұғылмайтын киелі жалғыз нәрсе отан болды мұндағы асқақ сөздер табиғи әрі орынды бірақ отанға деген сүйіспеншілік ол үшін абстрактылы ұғым емес еді ол отанды сүй оның игілігі үшін артына қарамай мүмкіндігінше барынша еңбек ету деп есептеді қателері мен кемшіліктері үшін ол бірінші кезекте оған жауап берді қалған төрешілердің бәрі оның мазасыз шынын айтқанда тәртіпсіз жан дүниесі екінші орынға ығысты осындай өлшеммен ол қарамағындағылардың жұмысын бағалауға жақындады көбінесе әлемде бірдей адамдар жоқ екенін және тіпті отан сияқты айқын оғым туралы адамдар мүлдем басқаша ойлай алатынын ұмытып кетті қазір сергей директор орындығында отыр шынтақтарын үстелге қойып отырады оң қолының бас бармағын шайнайды бұл балалық шірік әдет ол үшін өзін үнемі ұрсады бірақ темекіден құтыла алмайтыны сияқты өзін өзі де шығара алмайды директордың кабинеті екі терезесі бар үлкен жарық бөлме еденнен төбеге дейін фанерамен аяқталды қабырғалары көк төбесі ақ еден жаңадан боялған және жылтыр кетіліп қалуға уақыт болмады терезенің сыртында үлкен қар түйіршіктері жалқау түсіп жатыр екі күн бұрын ол жаңа 1940 жылды жүз әпкесінің үйінде қар салды. олар жаңа жылға оның ағаш өнеркәсібіне директор болып тағайындалуына ішкен тойды жаңадан келген директордың қарсында отырған үлкен ағасы евгений бұзып жібере жаздады мамандығы орманшы орманшы болып жұмыс істеп академияда сырттай білім алған ағайындылар бала кезінен өте тату өмір сүрді сергейге ағасының көмегінсіз жоғары білім алу қиынға соғады олардың жақсы қарым қатынасын туыстары ғана емес барлық таныстары білетін кенеттен құттықтаулар шуының арасында евгений сабырлы бірақ қатты дауыспен айтты бекер біздің сергей директор болып тағайындалды ол кісіні басқармас еді академияда оны кафедраға қалдырған сол жерде жұмыс істейтін бөлмеде ыңғайсыз тыныштық орнады қонақтар біреулер қызығушылықпен біреулер мүмкін келеңсіздіктен қорқып сергейге қарай бастады ал ол көзін қысып жымиып үнсіз қалды ол деп сөзін жалғастырды аға жұмыстағы адамдардың терісін жұлып алып тамырын жұлып алып осылай болуы керек деп ойлайтын не үшін мансап үшін деп сұрады қонақтардың бірі жоқ сіз оны бұл үшін кінәлай алмайсыз деп жауап берді евгений ол өзі сотталушы сияқты жұмыс істейді бірақ ол адамдарды да тірі қалдырмайды бұл түсініктеме жағдайды жеңілдетті бәрі бір бірін тыңдамай бірден сөйлесе бастады барлығына оңай болды көңілді қайтадан әдеттегідей болды жаңа жыл енді жаңа директор отыр ойлайды неден бастау керек қызмет басшыларын партия ұйымдастырушысын жұмысшылар комитетінің төрағасын шақыру керек шығар ағаш өнеркәсібінің ісін айтсын сайық, кенет өзі үшін күтпеген жерден ол хатшыға бас бухгалтерді шақыруды бұйырды кішкентай бойлы кең иықты үлкен басы тақыр бастаған елулер шамасындағы адам кірді оның сыртқы түрі әңгімеге қолайлы емес екені анық қалың қызыл қастарының астынан сұр көздері ковалевке ашулы қарады директордың үстеліне қарай қадам жасамастан босағаға тоқтады василий афанасьевич кассада неге көп адам жиналды кассир жоқ па айқайлау қарғыс айту кассир бар бірақ ақша жоқ деп міңгірледі бас есепші директордың оны отыруға шақырған қимылына еш немқұрайлы қарамай не айлығыңызды дұрыс төлейсіз бе үзіліс жасайсыз ба біз мүлде төлемейміз біз аванспен өмір сүреміз деп күңкілдеді есепші тағы да құлықсыз ковалев әрине ағаш кесетін кәсіпорындардың көпшілігінде бас бухгалтерлердің директорларға аса мән бермейтінін әдетте ақшаны басқаруды білмейтінін және одан қорқатынын білді сонымен қатар ағаш өнеркәсібі кәсіпорны директорының бас бухгалтерді жазалауға немесе оны жұмыстан шығаруға құқығы жоқ жоғары тұрған үйім, яғни трест мұндай құқыққа ие сырттай бұқаға ұқсайтын кез келген қызыл шүберекке лақтыратын кобалев бас есепшісіне қызыға қарады мен бұл адаммен жұмыс істеуім керек деп ойлады ол одан да артық ол менің үйдегі оң қолым болуы керек одан да көп ол маған ақша санауды үйретуі керек василий афанасьевич отырыңыз ағаш өңдеу өнеркәсібіндегі ақша мәселесі қандай екенін ашық айтып беріңізші сіз ақшаны түсінесіз бе деп сұрады есепші орындыққа отырып ол директорға тікелей оның бойын көргісі келгендей қарады ковалевке бұл көріністе қызығушылықта, жасырын келемеждеуде қаталда бар сияқты көрінді ол бас есепшінің әдепсі сұрағына қынжылды бірақ директор олардың бұл ашулы адаммен жақсы жолдас бола ма әлде әр түрлі ағаш кәсіпорындарында жұмыс істеуге тура келе ме осы минуттарға байланысты екенін түсінді жоқ василий афанасьевич менің ақша туралы түсінігім аз сондықтан сізден сұраймын қарапайым сөзбен айтқанда қазір ағаш өңдеу өнеркәсібінің қаржылық жағдайы туралы айтып беріңізші сосын маған ақша санауды үйретуге келісерсің сен академияны бітірдің ол жақта саған не үйретті деп сұрады есепші үнін сәлде болса жұмсартпастан бухгалтерлік есеп курсынан сабақ бердім бірақ он екі сағат қана осындай қысқа уақыт ішінде нені үйренуге болады ештеңе деп қатты жауап берді бас есепші мүлде ештеңе демек сен менің есепшім білгеннің оннан бір бөлігін білмейсің бірақ сіздің есепшіңіз ағаш кесуді білмейді деп жауап берді директор тым болмаса беделін сақтап қалды афонин бас есепшінің аты солай болды орындығында сәл бұрын ақша санауды білмейтін адамдарға зеңбірек оғ үшін мұндай шаруашылықты басқаруға рұқсат етілмейтін енді мен түсінемін портфельді кім қолтығына қойса сол директор мұндай директорлардың бухгалтерлік есептерге қол қоюын көру жиіркенішті ол байыпты көрінеді қабағын түйеді тіпті көзін қағазға қарай жүргізеді ол сандарды тексереді ал оған бір жол керек кәсіпорын басшысының қолы ақшаны білмей жас жігіт кешіріңіз өтінемін ақшаны білмейінше жолдас директор ешбір шаруашылықты басқара алмайсың үлкен де кіші де емес міне міне ал көптеген басшылардың таразы басына жаңа қақпаның алдындағы қошқардай қарайтынына менің ойымша олардың өздері де оларды осы қызметтерге тағайындағандар да бірдей кінәлі мен де ақшаны санауды білмеймін бірақ мен білгім келеді сонда маған үйретесің бе жоқ па қашан және неден бастау керек сізге нөлден бастау керек василий афанасьевич менің ойымша біз ескі жылдық есепті аламыз және сіз оны бірінші беттен соңғы бетіне дейін транскрипциялайсыз мұндай техника қолайлы ма ертең жұмыстан кейін бастайық күнде кешке екі сағат оқимыз егер бұл сізді шаршатпаса афонин креслада тік жас директорға тағыда ұзақ үлтипатпен қарады бұл көріністе бұдан артық юмор болмады ол сіз байсалдысыз ба әлде жай ғана көңіл деп сұрағысы келген сияқты Жарайт деді ол сөзін сызып көреміз сосын аздап қимылдағандай сөзін жалғастырды бірақ ағаш таспайтындықтан ақшамыз жо. жоспарды 40% пайызға орындап жатырмыз тексеру шотында бір тиын да жоқ банк несиенің барлық түрлері бойынша несиелуден алып тастады жөнелтілген ағаш өнімдері үшін алғанымыз бюджетпен есеп айырысуларға және ақы бойынша резервтік шотқа түседі демек сізде жалақы төлеуге ақшаңыз бар ма ковалев оның сөзін бөлді иә yeah, бірақ қажетінен әлдеқайда аз сондықтан жалақыны әрең төлейміз аванспен күн көреміз кадр жөндегі орынбасарын күні бойы отырып алып кімге қанша берем деп жазып басқа шаруасы жоқ сияқты кейбір жазбалар бойынша біз береміз қалғаны себетке ақша жоқ ол ауыр күрсініп иығын бүгіп көзін еденге қадады әйелдер кассадан шықпайды өйткені бұл жерде оларға оңайырақ балалардың жылағанын естімейсіз бұл қиын шаруа жолдас директор балалар жыласа тамақ сұрайды бірақ анасы ештеңе бере алмайды сатып алатын ештеңе жоқ бас есепші ағаш өңдеу кәсіпорнының директорына қандай безеу басып кеткенін білмей қалды ковалевтың жадында ерте балалық шақ суреттері күйеуі қайтыс болғаннан кейін қолында алты кішкентай баласымен қалған ана азаматтық соғыстың аштық жылдары сен сереженка тусықпен көрші ауылға барар едің аздап сүт алатын шығарсың біздің ауылда баратын адам жоқ деп сұрады бес жасар баласының анасы ковалев келе жатқан спазмды тарату үшін қолының артқы жағымен тамағын уқалады ал материалдар жанар жағармай қосалқы бөлшектер алушы ешкім бекер бермейді бірақ төлейтін ештеңе жоқ бірақ сіз мойындауыңыз керек василий афанасьевич жалақсыз, отынсыз материалдарсыз қосалқы бөлшектерсіз жұмыс істеу мүмкін емес иә yeah, бұрын мұндай мекемелер банкрот дәрменсіз деп танылып мүлікті сату қарыздарын жаппаса иелері түрмеге жабылатын бұл көп уақыт бұрын революцияға дейін деп қолын бұлғады ковалев ал сіз бұрынғы кезде қол болғамайсыз, сергей иванович афонин алғаш рет директорды атымен әкесінің атымен атады революцияға дейін ресейде тек ақмақтар ғана өмір сүрген жоқ реформадан кейінгі кезеңдегі ресей өнеркәсібі еуропаның ең озық мемлекеттері қызғанышпен қарайтындай қарқынмен дамыды тек еуропалықтар ғана емес ал ақшаға келетін болсақ олар оны санауды білетіні сөзсіз мұны мен сізге тікелей айтамын сіз маған қарияға мұндай ашықтық үшін ұспайсыз. сіз қазіргіден жақсырақ ойладыңыз бірақ ағаш өнеркәсібімізді не істейміз өзіміз отырған тышқан қақпанынан қалай шығамыз бас есепші жолдас бірақ мен мұны айтпай қояйын директор жолдас деп жауап берді оның сұхбатшысы ковалевтің үнімен біз есепшілер ағаш дайындауды біз деп мені дәл қазір ғана шаншып айттыңыз сондықтан өндірісті ұйымдастыру мәселесінде мен нашар кеңесшімін бір білетінім ағашты өзімізден үш есе көп тасымалдау керек мұны қалай істеу керек олар сізді осында жібергені анық сіз және сіздің қолыңызда карталар ковалев директорлық қызметке тағайындалмас бұрын трест басқарушысы малышев ағаш өңдеу кәсіпорнның жай күйі туралы ашық айтты ештеңе болмай тұр жоспар орындалмай жатыр енді олармен не істеу керек мен елестете алмаймын көптеген тұрғын үйлер салынды жұмысшылар толығымен дерлік тұрақты кадрлар болды мен сегіз жаңа трактор алдым дизельді бәрін бердім және бәрі қоқыс шұңқырындай болды күшті сынап көргіңіз келе ме қорықпаңыз ол ақша туралы ештеңе айтқан жоқ ковалев хатшыға телефон соғып сенімгерлікпен телефон соғуды бұйырды қаламен телефон байланысымыз жоқ деді бас есепші хатшы қыздың не айтарын күтпей сонда байланыс жоқ па ба? бұзылған қаламен де облыс орталығы мен де нақты байланыс жоқ трест ағаш өнеркәсібі мен телефон арқылы байланысқанда бізге жеті шақырым жетпейтін содан бері біз телефонсыз өмір сүріп жатырмыз ал бол, деп таңырқаған директор үстелінің үстінде тұрған екі аппаратты нұсқады дұрыс ағаш өңдеу өнеркәсібінің ішінде қай жерде қаласаңыз да өтінемін механикалық шеберхана төменгі қойма елді мекендер диспетчерлік пункт кеңсенің барлық бөлімдері бізде жүз нөмірге арналған коммутатор бар бұл керемет нәрсе мен сізге айтамын ендігі кезекте ковалев бас есепшінің көзіне тік қарады тыңдаңызшы василий афанасьевич мен жаспын бірақ мені балалар арбасына емес директор орындығына отырғызды неге ертегі айтып жатырсың бүкіл ағаш өнеркәсібі тығырыққа тіреліп тұрғанда жеті шақырым сым алуға ақшаң жоқ дегенге кім сенеді тура айт не болды афоним бірнеше секунд үнсіз қалды сосын орындықпен бірге қиыршы қастарын қозғап директорға бұрылды ал сіз сергей иванович трестпен және ауданмен телефон байланысы не үшін керек екенін жақсылап ойладыңыз ба сіз күнделікті сорғыларды тұрақты теріс пайдалануды тыңдағыңыз келе сен инженерсің орманда жұмыс дедің дейді телефон арқылы кімнен көмек сұрайсыз бірақ күнделікті ақша керек жарақ сұрақтары қалаға жұмыс бойынша телефон соғу керек болса вокзал бастығына барып оның телефонымен сөйлесіңіз келмесең директордың атына мін жарты сағатта ауылға апарады жеті шақырым ғана сол жерден кез келген жерге хабарласуға болады дегенмен деп қосты ол үнсіз сіз бұйырғандай иә деп ойлады ковалев олар маған қатты жаңғақ түсірді мен оны анықтай аламын ба қояйық василий афанасьевич әзірге бәрі сол қалпында деді ол ойланып сіз боссыз афонин есікке қарай ақырын басып тоқтады да үстелге арқасымен біраз тұрды содан кейін кенет бұрылды біз ескі қаржыгерлер сергей иванович қоғамдық дәретханалар алтыннан салынбағанша өндірістегі ақшаның бәрі бар деп есептейміз ал қалғаны деп қолын болғады. бос уақыт болады ойланыңыз бас есепші кетіп қалды директор ойланбастан басын қолымен қысып әбден ессіз күйде ұзақ отырды кейбір тұйық шеңбер ағашты нашар тасығандықтан нашар жұмыс істейтіндіктен ақша жоқ ал ақшасыз жұмыс істеу мүмкін емес шығудың жолы қайда неден бастаймыз ақшадан ба әлде экспортты көбейтуден бе басын құрсаудай қысып тұрған ауыр бір нәрсені итеріп жібергісі келгендей басын шайқады жүзінде ашы күлкі пайда болды бұл өз өзіне аянышты күлкі еді жағдайлар алдында адам қаншалықты елеусіз болуы мүмкін деп ойлады ковалев еріксіз сосын орындығынан ауыр тұрып кеңсені ақырын аралай бастады бірақ бір минуттан кейін ол ашуланып орындыққа қайта отырды ақымақ қиналатын нәрсе таптым ақша табу және жақсы жұмыс бір бүтіннің ажырамас бөліктері жұмыс істеу керек ақша да текше метрде болады үш ағаш өнеркәсібі кәсіпорындарының соғысқа дейінгі директорларының қайсысы қонаққа келген директордың атын еске алып жүрегін жылытпайды ағаш өнеркәсібіндегі ең жүйрік ең әдемі жылқы таңдалды сіздің үйіңізде лайықты адам болмаса олар оның қайда екенін анықтайды ешбір шығынға қарамай барып сатып алады ат шана бәрі де жоғары санатты болуы керек сығандық терезе киімі жоқ бірақ сауатты іскерлік түрде ескі директорлар олардан кейінгі ағаш зауыттарының бастықтары көшпелі жылқыны кәсіпорынның витринасы басқарушының өз шаруашылығына деген көзқарасының белгісі деп есептеді 1935 жылы василий степанович бауэр Прежинск ағаш өңдеу кәсіпорнының директоры болды революцияға дейін тәртіппен қалыптасқан дәстүрді қатаң сақтау рухында тәрбиеленіп мәселеге басқаша қарайтын бағыныштыларға аяусыз қарады бір ағаш өнеркәсібі кәсіпорнына Нелмазерский ағаш стансасының бастығы Антипин келді қарт адам бірақ ағаш өңдеу кәсіпорында жаңа жұмысшы ол нашар арбаға байланған әбден тозығы жеткен атпен келді ат әбзелдері де жарамсыз болды арқан тізгіндер сары құм басқан аулаға мініп атын директордың терезесінің алдына байлады көрші үйдің кейбір әзілқойлары жылқыны көктерек қазықтармен екі жақтан алып сүйемелдеп отырды олар айтады қараңызшы жақсы адамдар ол тек тірекке сүйенеді банк бөлімшесінен оралған бауэр жылқының кімдік екенін тез біліп антипинді дереу кеңсеге әкелуді бұйырды Нел мазерода қайыршысың ба әлде мас қайыршысың ба әлде кімсің мен мен ағаш өңдеу станциясының бастығымын василий степанович деді антипин ештеңе түсінбей бастық емес сені ренжіт бауэр қаһардан күлгін болып ақырды басшы өзінің ағаш дайындайтын бекетінде иесі болуы керек ол шаруа қожалығындағы әрбір жоңқаны жұмысқа қойып еш жерде жатпау үшін қарауға міндетті сені үлкен кішінің бәрі құрметтеп қорқатындай сен ше маған неге келдің ат арба деп үрейлене бастады антипин міне ат арба бауэр оған еліктеді сізді мұндай шеберді үш мойынға айдау керек еді бірақ сіз бизнесті білесіз ал сіздің отбасыңыз үлкен дейді сәл ойланып қалды да тағы да ағаш өңдеу бекетінің жолы болмай тұрған бастығына басынан аяғына дейін қарап күйін деді. міне антипин сіздің атыңыз арбамен бірге енді тек дәретханалардың ағынды сулары шығарлатын ағаш қорасына апарлады. ал сіз не алмазероға жаяу қайтасыз жаяу жүргенде ағаш дайындайтын станцияның иесі қандай болуы керек екенін мұқият ойластырыңыз нағыз иесі түсінді ме? бірақ василий степанович жаяу жетпіс шақырымнан астам иә yeah. жол бойы жаяу ал өтіп бара жатқан атқа отырсаң құдай сақтасын мен бәрі бір білемін содан кейін бәрін тегістеп қозақты босатамын бірақ жағдай қалай сіз мені іскерлікпен шақырдыңыз мен мұндай жолды бұздым антипин директорға жалынған көздерімен қарап соңғы әрекетін жасады мұндай тағы қандай жағдайлар бар бизнес жоқ міне сіз 5 күннен кейін жақсы атпен жақсы әбзелмен көктемгі Бритскамен келесіз содан кейін мәселені шешеміз енді бәрі бүгін Мазироға қайта оралу бұл эпизод кавалевтің есінде ол кешті ұйымдастырушы поленовпен бірге ағаш өнеркәсібі орнының подъезінде тұрып шы бұлан терісімен қапталған кішкентай әдемі шанаға байланған директор атына отырып қалды сұлу бие тізгіннен ұстаған аға күйеу жігіт күләшкеннің қолынан басын алмақ болып алдыңғы аяғымен шыдамай қозғалды не ойлап отырсыз сергей иванович деп кешті ұйымдастырушы директорға бұрылды отыр кеттік біздің жылқымыз бірінші сортты ол тізгінді қолына мықтап алып шанаға отырды федор иванович сол жаққа өтіп тізгінді маған беріңіз редакциялаймын ал кім білесе оң жақта отыруы керек деді директор сабырлы бірақ нық үнмен поленов көңілді күлді жарайды негізі дұрыс тізгін директордың қолында болуы керек тек түзеу керек сергей иванович жылқы мемлекеттік жоспарда абсолютті орындауға тікелей апару керек жүз пайыз дейсіз бе деп сұрады Кавалев тағы да жымиып шанаға отырып директор кешті ұйымдастырушының қолынан тізгінді қабылдады демекші атқа міну ол үшін жаңалық емес екенін анық аңғаруға болады ат үлкен жүйрікпен бастады директор мен партия ұйымдастырушысы бара жатқан лиденкаға бару үшін бүкіл ауылды аралау керек болды сол жақта жол бойында екі кең габаритті темір жол тұйықтары мен аспанға бағытталған екі алып деректер мен ағаш өнеркәсібінің төменгі қоймасы көрінді ковалев қоймада бірде бір үлкен ағаш үйіндісі көрінбегенін атап өтті оң жақта кеңседен кейін бірден үш үлкен екі қабатты үй болды шағын отбасылы финдер үшін бір бөлмелі пәтерлер деп ойлады директор мұндай үйлерді басқа ағаш өнеркәсібі орындарында кездестірді одан кейін асхана дүкен одан кейін аурухана мен ұзын әйнектелген веранда бар балабақша тұрды дүкенге қарама қарсы бір қабатты үлкен клуб болды жақын жерде қарасынан ағаш би оның артында футбол алаңының қақпасы көрінді жолдағы бұрылыстың төңірегінде жартылай жеке үйлер асықты көп болды Кавалев жүріп бара жатып кем дегенде шамамен санағысы келді бірақ бірден адасып қалды ауылдың ең шетінде ғана бойдақтарға арналған екі типтік казарма болатын олар бай өмір сүреді деп ойлады ковалев біз диспетчерлік пункттің жандағы төбеге шықтық бұл жерден бүкіл ауылды көруге болады тегіс батпақтың ортасына тақыр бастай тығылып қалды бұта жоқ ағаш ал бізде карелияда қандай жабайы әдет бар деп ойлады жас режиссер бірдеңе салынбай тұрып айналадағылардың бәрі тозаққа айналады бұта да ағаш та қалмайды ғасырлар бойы шөл далада өмір сүруден шаршаған олар құдайдың нұрын тым болмаса солай көргісі келетін шығар ат сыпырылып шананы тракторлы мұзды жолға апарды ковалев пен поленов директордың кабинетінде әңгіме бастады екеуі де бір бірін тезірек сезгісі келді әңгімелесу үшін жеңіл аязды шанамен жылдам жүру кеңседе басталды және өте қиын тапсырманы бірге орындауға тура келген екі адамға қажет болды ондықпен де болады деп күліп әңгімесін жалғастырды кешті ұйымдастырушы бірақ бәрінен де жүз бір пайыздан жүз екі пайызға жақсы болар еді сонда біз сізбен бірге болар едік директор жолдас ал ол жоспарды орындасам деген арманы орындалып директор екеуі осы орайда көңіл көтеруге бір жаққа кетіп бара жатқандай қолғаптарын уқалай бастады ал сонда ше деп сұрады директор кешті ұйымдастырушыға тарла қарап кішкентай әйтеуір кеше туылғансың ба паленов ернін жымиды Ал тастау жоспарын орындаңыз бұл халыққа шығу жарайды ді деп бастады Кавалев, жұрттың алдына шығу сыртқа шығу біз тұрсамыз. бірақ айтайық кешті ұйымдастырушы біз бұларсыз жұмыс істейміз деп бірден келісіп алайық қалай жақсырақ айтсам болады пируэтсіз немесе бірдеңе сен не туралы айтып тұрсың деп сұрады поленов сәл сақтықпен ал міне не? ағаш өңдеу кәсіпорны 90-ның жоспарын мерзімінен бұрын орындауға міндеттеме алды ма қабылданды өткен жылдың төртінші 90 да да осындай міндеттемелер болды ма болды деп жауап берді кешті ұйымдастырушы біраз ұялып сонымен бұл қалай аталады біз мерзімінен бұрын орындауға уәде бердік ал жартысында орындамаймыз ба паленов дұрыс сөз іздегендей бірнеше секунд үнсіз қалды содан кейін ол жаттанды ресми үнмен бастады жоспарды мерзімінен бұрын орындау міндеттемесі ұжымды жұмылдыру керек жүр деді ковалев оның сөзін сен жақсы түсінесің егер директор кішірек жоспарды сұрап жалынса оны мерзімінен бұрын орындауды бірден өзіне міндеттесе бұл таза екі жүзділік. біз кімді алдап жатырмыз бұл екі жүзділік ешкімді жұмылдырмайды мен сендіремін адамдар бұл жағдайда бәсекелестікке түкіреді Моностик, мүмкіндіктер бар біз қарсы жоспарды аламыз егер жоқ болса біз тікелей жариялаймыз келісемін бе иә бірақ жұмысшылардың күнделікті тапсырмаларын асыра орындауына байланысты резервтер жоспар жасалып бекітілгеннен кейін неге іздей бастаймыз ковалев кешті ұйымдастырушының сөзін бөлді оларды уақытында тауып алайық Арыжданың мен соқырдың соқырын ойнау бұлғау сенімен жұмысымыз емес келісті ме келістік жақсы әрі қарай тыңдаңыз кейбір директорлар жоспарды орындап өзіңіз айтқандай халықтың арасына шығамыз деп көктемгі күзгі жылымық кезінде ағаш тасиды тракторлар мен жылжымалы құрамды аяусыз сындырады қыста жазғы шабатын жерлерді шауып тастайды ештеңе көмектеспесе олар тіпті есеп беруде тіркеуге барады яғни мемлекетті тікелей алдау бұл бізге де керек емес келісемін бе келісемін керемет ал айтыңызшы партия ұйымдастырушысы жолдас іскер адамға табиғат сыйлаған ең қымбат нәрсе уақыт деп ойлайсыз ба қарғыс атсын бұл философиядан бұл туралы ойлаған жоқпын ойлама бұл бұрыннан қалыптасқан ендеше келісіп алайық табиғаттың бізге берген ең қымбатын қажетсіз кездесулерге жиналыстарға кездесулерге биліктің жанын тыныштандыратын бірақ іс жүзінде жасамайтын түрлі шараларды әзірлеуге ысырап етпеу өндіріске кез келген пайда береді отырмайсың ба не мүлде деп таңдана сұрады паленов отыру бірақ отырмау мүмкін болмаған кезде жұмыстың өзі қажет болғанда ғана партия жиналыстары партбюро мәжілістері ал ал кәсіподақ және комсомол жиналыстары деп сөзін жалғастырды Кавалев жоғарыда паленовты жұмысшылар комитетінің мопр ячейкасының атаналар кеңесінің жиналыстары жоқ федор иванович олар текшелерді бізден емес бізден күтеді кездесулер саны райкомдағы тресттегі жиналыстар ше ал бұл туралы ештеңе істей алмайсың әзірге олардың телефонмен сөйлесу үшін уақытымызды алмайтындығына қанағаттанайық сонымен телефон әзірге солай қалдырайық федор иванович біз жақсы өмір сүреміз бос уақыт болады біз қаламен байланыс туралы ойлаймыз поленов жаңа директормен әңгімеден ыңғайсызданып қалды іштей айтылған сөздің бәріне келіссе де, сұрақ қою түрінен ыңғайсызданып қалды керемет болып шығады өйткені директор ағаш өнеркәсібінде екінші күн ғана ол әлі халықты да шаруашылықты да білмейді егер бұл түсіну және тиімділік болса жақсы бірақ бұл жай ғана жастық пен негізсіз ептілік болса ол мұқият жасыр немес қызығушылықпен ковалевке қарады директордың жүзі сабырлы сәл ойлы поленов сәл үзілістен кейін серпілісте қанша отырамыз деп ойлайсыз және бұл тек сізге және маған байланысты емес қалай бәрін аманатқа тапсырғын келеме. деп сұрады кешті ұйымдастырушы абайлап ал сенімнің оған мүлде қатсы жоқ біз өзіміз жұмыс істеуіміз керек Поленов жаңа директорға аңырап қарап қалды мен сізді жақсы түсінбеймін сергей иванович барлығы жұмысшыларға инженер техник қызметкерлерге байланысты құрметті партия ұйымдастырушысы егер олар жақсы жұмыс істесе біз серпілістен шығамыз егер олар болмаса біз одан да тереңірек батып кетеміз деп жауап берді Ковалев. ал көшбасшылық рөл кешіріңіз сізбен біздің рөліміз біз командадан артта қаламыз ба біздің басты міндетіміз партия ұйымдастырушысы адамдардың жұмысына араласпау иә yeah, иә yeah, сен неден қорқасың мен мүлдем байсалдымын сондай ақ ұжымның жұмысына кедергі келтірмеу керектігін білу керек мен ештеңе түсінбеймін бәрін түсінесіз партия ұйымдастырушысы жолдас сіз бен біз командадан артта қалмаймыз бірақ біз адамдардан озамыз тиімділік үлгісін көрсетеміз адамдардың жақсы жұмыс істеуіне кедергі келтіретін кедергілерді алып тастаймыз лоферлер мен жалаңаштарды жазалаймыз әртүрлі өмірден тыс идеялар мен пайдасыз оқиғаларды ойлап жүрмей. біз солай боламыз ал біз не істемейміз енді кешті ұйымдастырушының үлкен көздері директорға сәл сенімсіздікпен қарады бірақ мұның бәрі сіз үшін тым теориялық емес пе директор жолдас деп күлімсіреп Кавалевке бұрылды күтеміз көреміз деп жауап берді Кавалев жайбарақат тек мынаны істейік іс бойынша барлық келіспеушіліктерді дереу үстелге қойыңыз кеудеңізге ештеңе кимеңіз келісемін бе бұл мен сөзсіз келісемін мен оны әрқашан қолдаймын деп жауап берді поленов олай болса маған азда болса адамдар туралы айтып беріңізші өйткені мен әлі ешкімді танымаймын кешті ұйымдастырушының көгілдір көзіне ковалев поленовтың қолынан тізгенді сұраған сәттен бастап байқаған мұзды пленка еріп кеткендей болды директордың кешті ұйымдастырушы қуана жауап беретін сұрақ қойғаны көрініп тұрды бізде сергей иванович команда емес алтын жұмысшылардың үштен бірінен астамы 30-шы жылдардың басында канададан келген финдер көптеген бас сүйектер бұлар барлық кәсіптің әсіресе ағаш ұстасының шеберлері тек оларға қарау керек әйтпесе олар бірден төбелес ұйымдастырады олар төбелескенді жақсы көреді жүз адам татарлар олар бірнеше жыл бұрын жұмысқа қабылдау үшін келген сондықтан олар бізбен қоныстанды қалғандары жергілікті тұқым қуалайтын ағаш өңдеушілер ал мына алтынға кім жауапты қазір бас инженер ғана кетті қалғандары орында ағаш кесу бастығы пешков берік білімді адам ол революцияға дейінде де орманда ескі шеберлердің қоласында жұмыс деген. бас механик юров александр васильевичтің қолдары алтын бүкіл тресте ондай нәрсе жоқ қозғалыс қызметінің бастығы Сесин, маман теміржолшы киров жолында диспетчер болып істеді бізге партиялық мобилизацияға жіберілді парт мүшесі төменгі қойманың бастығы орехов әлдеғайда әлсіз бірақ оны өзіңіз анықтайсыз команда алтын көшбасшылар жақсы бірақ жоспар орындалмады деді ковалев бірдене, федор иванович бұл біз анықтай алмайтын нәрсе деді поленов оның сөзін жоспарды орындау үшін бәрі бар сияқты бірақ жою жұмыстары жүргізілмей жатыр рас жұмышылар жетіспейді бірақ менің ойымша мәселе бұл емес ал немен директор кешті ұйымдастырушыға қызығушылықпен қарады біз ешқандай жолмен өндірісті ұйымдастыра алмаймыз құйрықты шығарамыз мұрын кептеліп қалады мұрынды шығарамыз құйрық кептелді бізге ана ғұрлым саналы бас инженер сергей иванович керек жағдай соны талап етеді ендеше шынында да осы ғана болса онша қайғырмаймыз ойыңызда интеллектуалды инженер бар ма мен өзім инженермін федор иванович әйтеуір деді поленов үннен көңілі қалғандай қалай ойлайсың мен өндірісті ұйымдастырудан қолымнан келмейді ме сенде мұны істеуге уақыт жоқ білесің бе тресттегі партияның райкомындағы басқа да үйімдардағы істер жабдық ақша мектеп аурухана балабақша клуб асхана наубайхана бір сағатқа тізіп алсаңыз болады ал ағаш өнеркәсібі мен туындайтын жағдайлар олардың қанша екенін білесіз бе бі? мыңдаған жоқ деп түйіндеді паленов режиссердің өзі өндірісті ұйымдастыра алмайды уақыт жетпейді демек сіз партия кәсіп кәсіпорындағы директордың рөлін дұрыс түсінбейсіз ағаш өнеркәсібі кәсіпорындарының директорлары өндірісті ұйымдастырумен тікелей айналса дейсіз бе айтайын дегенім ағаш өңдеу саласының директоры ең алдымен өндірісті ұйымдастырумен айналысуы керек бұл оның негізгі кәсібі ал сіз айтып отырған барлық басқа нәрселерді ол кездейсоқ жасай алуы керек сіз қателесесіз сергей иванович қымбаттым деп шын жүректен қарсылық білдірді поленов бұл үшін штаттарда ағаш өңдеу кәсіпорындарының бас инженерлері бар құдай разы болсын бәрін өз мойныңа алма әйтпесе торға түскен балықтай шиыршықтанып кетесің түк шықпайды ал мен сізге айтарым құрметті федор иванович деп жауап берді ковалев партия ұйымдастырушысына үнмен жауап берді өндірісті тікелей ұйымдастыру ағаш өңдеу өнеркәсібі директорының негізгі жұмысы болмаса мен ешқашан келісім бермес едім директор болу ал сіз кептеліп қалсаңыз күшпен уақыт жеткіліксіз бе сонда бастығыңызға не айтасыз ешқашан федор иванович мені ешбір билікпен қорқытпаңыз сіз мені ар ұжданыммен қызылшаға түсіресіз сіз менен көбірек қайтарым аласыз деді Кавалев сабырлы бәсең дауыспен екеуі үнсіз қалды Жарайт деді поленов бір минуттан кейін біздің ағаш өнеркәсібімізде дәл осы жетіспейтін шығар көрерміз Кавалев тізгінді күрт тартып басын оңға бұрған бейеге сілтеді қатты шабуға дағдыланбағаны анық басын бірнеше рет шайқады да бәйгеге түскендей сыпырылған жүйріктен үзілместен аттанды тұяқ астынан бұршақтай қатты қарлар шананың темір тұсына барабандай бастады қарашы тиіп тұр деді директор биеге жай ғана қол бұлғады ол қазірдің өзінде ашулы бұл не үшін шанада жатқан қамшыны қолына алды күләшкин қарт күйеу жігіт қамшысыз мінуді мүгедек дейді қамшысыз ат бұзылады дейді мүмкін ол өзінше дұрыс шығар деп келісті директор тыңдаңыз федор иванович сіз маған бас есепші туралы ештеңе айтқан жоқсыз әлдебір үнсіз дөрекі сияқты адам көбісі бұған шағымданады партиясыз ба партиясыз ал қандай жағдайда ол жұмыс істеуді біледі ме кім біледі мен есеп мәселесін түсінбеймін ақшамыздың нашар екенін білемін жалақымыз кешігіп жатыр кім кешіктіріп жатыр кім сияқты поленов иығын көтерді әрине бухгалтерлік есеп директорға ақша мәселесі кеш ұйымдастырушы үшін қара орман екені белгілі болды құрметті федор иванович бухгалтерлік есеп ақшаны санау және оның жұмсалу заңдылығын қадағалау үшін бар ал ақша табу сізбен біздің міндетіміз міне міне сонымен қалай ақша табу керек кейбір өрне буржуазия айтасыз деп шақырды ковалев дәл қайтадан ақша табу үшін ақша табатынын айтатын миллионер тентек туралы оқыдым сіз мұны максим Горкийден оқыдыңыз есіңізде болсын ақмақтар да ақмақтар да миллиондарды таппайды олар оны мұрагерлік жолмен ала алады бірақ бұл мүлдем басқа мәселе не сіз горькиймен келіспейсіз бе деп сұрады кешті ұйымдастырушы даусында зұлым емес пе неге келіспейсің біріншіден Горки өзінің миллионерін ақмақ демейді екіншіден өзі үшін ақша жасайтын адам туралы айтады мен де ақша табуды жақсы көремін мұны өзімнің міндетім деп санаймын бірақ өзім үшін емес мемлекет үшін сен де мені ақмақ дейсің бе ондай шақыру бар ма Баленов шын жүректен таң қалды болады федор иванович деп жауап берді ковалев ойлана отырып алысқа қарап солай болады мұндай әрекет сүретшіні, сахнаны скрипкашыны скрипканы жазушыны қалам мен қағаздан кемемес тартады сізге бұл ақшаны шынымен санауды үйрену керек қалың мұзда балталар мен трактор шаналарының жолын кесіп жатқан жұмысшылардың үлкен тобына жетті танысыңыз сергей иванович біздің жол бригадирі степан павлович ховринов партия комитетінің үшесі, бұлайш айтқанда бүкіл череповец колониясының бастығы Таспақалар оны құдайдай тыңдайды ал сонда бірінші төбелеші. деп әзілдеп сұрады ковалев 45-тер шамасындағы арық аласа бойлы мінезі ақ көңіл, қарапайым жүзді ховринов ыңғайсызданып күлімсіреп шамадан тыс жұмыс деген қолын созды қандай жекпе жек федор иванович олар көптен бері ұрыспаған жақында олар бізді бас сүйекпен шақыруды қоятын шығар бұрындары солай болатын әрине мерекелерде ха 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 қожа кенет көңілді күлді айтыңызшы степан павлович директор оған бұрылды жол жұмыстарында қанша жұмысшы бар мұзда әлде барлық жолдарда ма деп сұрақпен жауап берді мұздан басқа жолдарыңыз бар ма әрине деп жауап берді темір жолдың арғы жағындағы шығыс бүйір жолы да батыс жағы менікі мен оларға жауаптымын барлық жолдарда қанша жұмысшы жұмыс істейді бірдеңе және ол аспанға қарап ернін қимылдата бастады 48 адам, адам ға жуық әйел бір құдай біледі поленов қолын бұлғады саған неше айтты әйелдерді әйел батылы бармайсың ба директор да шеберге әйелді жеке санауға болмайтынын ұғындыра бастады ол біздің мемлекетімізде 20 жылдан астам уақыт бар теңдік туралы айтты ховринов мұқият тыңдап басын изеді де директор сөзін аяқтаған соң күтпеген жерден былай деді әйел сергей иванович ол әйел оны қайда қойсаң да қалай қарасаң да ол әйел болып қала береді мен де теңдікке қарсы емеспін тек сен мына әйелге ұста балтасын беріп оны жұмысқа салайын десең бұл теңдік өз сөзін айтады екі шаруаның бір күнде жөндей алмайтыны соншалықты әйел бұл балтамен екі сағатта жасайды алайда директор мен кеш ұйымдастырушының ескертпесі іссіз қалған жоқ бұдан былай жұмысшылардың саны туралы сұрағанда ховринов елу адам отыз әйел деп жауап берді оның бұл мәселеде ымыраға келер жағдайы болмады сосын үшеуміз жүрдік ховринов шананың артқы жағында тұрып директормен мен кешті ұйымдастырушының иығынан ұстады жол тегіс таза батпақпен өтті және тек кейбір жерлерден ұзындығы бірнеше 100 метрлік кішкентай көпірлер кесіп өтті ол жақсы суарылды сырғанау кезінде қарды ұстап тұру үшін шыршалармен жабдықталды степан павлович деді директор ховриновқа бұрылып неге жолды бір жолға айналдырдыңыз тракторлар қалай ажырайды тракторшылар шай соқыр емес шынымен алда не боларын көрмейме деп жауап берді қожайын сабырмен қамшы батпаққа тигендей жол түзу мұнда бір біріне соқтығысу үшін шынымен ақмақ болуын керек ал ол ең алдымен жол деп жалғастырды ол қыруар ақша клирингте әйелдердің көптігі сонша әрқайсысына ақша ұстауға және төлеуге тура келеді әйелдерімнің орнына мен қарапайым дөңгелекті кескішті ойлап тапқан болар едім деп кеңес берді оған ковалев бір тракторшы қосқышы бар сізге мына жолды кесіп беріп үнемделген ақшаға бос жолға екінші жолды салып беретін бір жолды жолда орманды тек жартылай ақылдылар тракторлармен алып жүреді ал сіз жолда шебер болуыңыз керек әйтпесе бұл мүмкін емес қандай дөңгелек кескіш қайда бар деп жылдам сұрады ховринов кейде кейде ковалев оған еліктеді біз қызық адамдармыз бізге бәрін дайындап беріңіз ал сіз миыңызды өзіңіз тарата алмайсыз ба бөренелер жақтауын жасаңыз пышақтарды 10 миллиметрлік болат шұңқырмен алдын ала орналастырыңыз пышақтарды көтеруге және түсіруге болатындай екі тұтқаны жасаңыз жақтауды ауырлық үшін таспен жүктеңіз мұнда сізде дөңгелек кескіш бар бірден қырға әйелді басқа жұмысқа босатасыз Түсіндіме? қожайын бірдеңе ойлап ұзақ үнсіз қалды да ақырын ғана біз мысқа баруымыз керек бүгін барамыз чухондармен араласын мыс деген кім Кавали паленовқа бұрылды ол не үшін жұмыс істейді ол өзі жұмыс істемейді деп жауап берді ховринов кешті ұйымдастырушының орнына ол 20 шақты чухонды бірнеше қарттарды алып олардың арасында жүріп өзінше бір нәрсеге ерік береді ал қарттар бәрін жасайды ал шайтандар олар жасайды айтатын ештеңе жоқ бұл біздің жылжымалы құрамды жөндеуші деп түсіндірді Паленов, ағаштан төбешіп, керекті заттарды да жасайды орманнан бізге қарай жүк артқан трактор келе жатты алпыс күші бар дизельді қозғалтқыш бөренелер тиелген ені 340 см сантиметр болатын 6 трактор шанасын сүйреді жылқы тоқтады да енді не істеу керектігін ойлағандай бір секунд тұрды да кенет жолдан қарға қарай қашып кетті ховринов өкшесінен секіріп түсіп оны тізгінен ұстап алды да оның көзіне қолғапты кигізді ол өтіп бара жатқан көлікке қарап тұрды паразит Плисюков келе жатыр деп күңкілдеді ол тракторшыға қарап кешегі апаттан кейін 12 шана алғысы келмеді алтауы жете. сексен текше болады артық емес тыңда ховринов деді Паленов ашуланып ақмақ мінезіңді қой мен саған бірінші рет айтып тұрған жоқпын ал директорға бұрылып ағаш өнеркәсібінің үздік стахановшысын паразит дейді оған әділдік таппаймыз үйде жолда жақсы болар еді деді өз ойын бірақ жоқ кеше кинотеатр алдындағы клубта ол демагогияны таратты плесюков дейді ол тек қағаз жүзінде стахановшы ол тек апат жағынан бірінші орында тұр жолды плесюковтан артық ешкім бұзбайды мен оны кез келген жерде айтамын деді ховринов кеше төртінші көпеде бөренелер 12 шанадан осындай бейберекет жасадым күні бойы учаскеден өтпейтін болдым міне кеше тағыда шығарды деп аттың мұрнының астына үлкен скрипканы қойды түні бойына үңгірдегі жол жөнделіп суарылды Стахановша оның анасы әрі қарай жүрейік ағаш өңдеу саласында стахановшылар көп пе ковалев кешті ұйымдастырушыдан сұрады көптеген ал орманда жоюда, тиюде бар өндірістің барлық дерлік фазалары бар бұл сыншыда, ол басын ховриновқа қарай шайқады жоқ өзгелер туралы айтады бірақ жарысты өзі ұйымдастырғысы келмей. менің қандай бәсекелестігім бар деп жауап берді ховринов бірден еркектер бәрі төсек орындарын жөндеп жатқанда олардың не жатқанын әйелдердің өзі көрді сізде тіпті жазда бірде бір стахановшы болған жоқ неліктен жазда тақтайша жол салу бойынша жарыстар ұйымдастыру мүмкін емес мұның бәрі бекер федор иванович деп ренжіп қалды ховринов жазда шаруаларын туралы жаман сөз айту күнә орындықтардағы жұмыс барлығы дерлік аккорд шаруалар ақша тапқысы келеді және олар 12-14 түзіледі. сағат үзіледі бәсекелестікке уақыт жоқ поленов тек екі қолын жайып директорға қарады міне кіммен жұмыс істеуім керек дейді олар федор иванович деді ковалев кешті ұйымдастырушыға тағы да бұрылып айтыңызшы ағаш өңдеу кәсіпорнындағы стахановшылар шын ба әлде жартылай жалған ба поленовтың басынан бірдеңе соққандай болды ол директорға таңырқай қарап тіпті таңдана аузын ашты партия ұйымдастырушысы стахановшыларды ең саналы ең озық адамдар деп санауды әдетке айналдырған олармен басқа еңбекшілерді тең болуға шақырған кенет оларды жалған деп атайды тек ешкім емес кәсіпорын басшысы білесіз бе сергей иванович поленов директормен бірге сізге ауысқанын өзі де байқамай қалды ховриновты кешіруге болады оның төрт кластық білімі бар ал сіз ағаш өңдеу зауытының директорысыз кәсіпорын инженер бірақ күте тұрыңыз кешті ұйымдастырушы сіз бөтелкеге сыймайсыз деп күлді ковалев мен бос сұрақ қойған жоқпын тыныш сөйлесей ал маған ренжіме өтінемін ешқашан олар аттарды шақырады сенің жасың нешеде 30 секунд кетті деп сақтықпен жауап берді паленов демек сіз менен алты жыл көп өмір сүресіз және әр қашан жақсының қасында жамандық таба білуіңіз керек өмір деген осы ағайын тәтті ашымен жақсылық жаманмен қатар өмір сүреді мен саған не айтып тұрмын диалектика жолдас партия ұйымдастырушысы қайшылықтардың бірлігі бірақ сіз қандай жалған стахановшылар туралы айтып отырсыз бөлімшелердегі көмекшілердің жұмысы сізді қызықтырды ма сіздің ойыңызша олар стахановтық бөлімшелерде бригадаларда неліктен бар көмекші жоғары білікті жұмыс күшін қажет ететін звеноны немесе бригадирді негізгіден алшақтатпау үшін көмекші жұмыстарды орындайды бұл қарапайым поленов иығын көтерді нақты еңбек бөлінісі стахановшылар қозғалысының негізі біздің ағаш өңдеу өнеркәсібіндегі көмекшілердің барлығы қосалқы жұмыстармен айналыса ма меніңше бәрі деп жауап қатты паленов онша сенімді емес сіз басқа жерде кездестіңіз бе маған тура келді кандопога механикаландырылған орман станциясында башмачников жолдас осындай жалған стахановшыны тауып алды қарапайым қырғышпен баланстарды қолмен тазарту бойынша жұмыс істеді мен міндеттеме алдым күніне үш норманы орындау үшін төрт көмекші сұрадым дали әрине ол оларға өзі жасаған әрекетті балансты қырғышпен сөгуді тапсырды көп замай үш бес норманың орнына орындай бастады алғашында костюммен марапатталып сосын мылтық беріп кейін жеке үй салып берді содан кейін барлық жұмысшылар кеңсеге бірдей міндеттер мен көмекшілер бөлу туралы өтініштерін келді. бұл мәселемен аудандық партия комитеті айналысуы керек еді ал оның соңы қалай аяқталды олар іркіліп қалғандардың барлығын таратып жіберді дәл зауыттың өзінде озық еңбек әдістері мектебін ұйымдастырды жетістіктерді жария ете отырып істерді жөнге салды жарты жылдан кейін жұмысшылардың жартысы жалған емес шын стахановшылар болды михлесопункт және қазір алдыңғы қатарда жүреді төменгі қоймада сафонов балшықпен баланс жасайды ал оның қызы көмекші болып саналады деп қосты ховринов әркім өз бетімен жұмыс істейді бәрін әкесіне жазып алады демек ол да жалған стахановшы Баленов Хавриновтың шабуылына жауап бермеді ол басын төмен салып ұзақ ойланды ол ағаш өнеркәсібінің барлық стахановтық звеноларының құрамын ойша талдап өткен сияқты біз жоғарғы қоймаға келді. ол құмырсқаға ұқсайды биіктігі 4 метрге жуық үлкен үйінділердің арасында адамдар мен аттар жүгірді кейбіреулер вагондағы бөренелер үйінділеріне дейін барды басқалары жүкті түсіріп жаңа вагон үшін кесу алаңына оралды үйіндінің басынан жұмышылар бөренелерді трактор шаналарына ал үйіндінің құйрығында жүк түсіргіштер мен дестелерде орманнан әкелінген ассортименттерді қолмен түсіріп үйінділерге домалатып отырды ал жылқылар орманнан бөренелер баланстар шпал қоймада екі жылқы бар еді трактор шанасына тиеудің қалған бөлігі қолмен орындалды қойма белгілі болғандай бір ауысымда жұмыс істеген жүк тию шебері равенс жүгіріп келіп өзін таныстырды келіңіздер Варонов жолдас деді директор оған бұрылып партияны ұйымдастырушыға айтыңызшы бір жада неге екі ғана дерек бар ағаш өңдеу кәсіпорында адам аз бірақ қолмен бөрене домалап жүрген қырыққа жуық адам бар ал оның стебінде елу бар деректерді де қоюға болады деді ховринов білесің воронов оған шабуыл жасады әйеліңіздің батальонындағы етекті санаңыз бірақ біреудің шаруасына араласпаңыз сосын директорға деригмыс бәлкім мұны істейтін бірақ пешков жолдас жылқы бермейді олар сырғана үшін керек дейді ол директор мен кешті үйіндастырушы ағаш кесетін жерге барды толық тәртіп болды толып жатқан таспадағы бөренелер алдын ала төселген сырғанақ жолдардың бойымен жатыр ағаш қалдықтары ұқыпты жинап өртте өртенді ковалев бірнеше жыл бойы көрмеген бұтақтар кесілген бұл нағыз ағаш шеберлерінің қол жазбасы» деді директор кешті ұйымдастырушыға бұрылып осы жерден олардың өз жұмысын жақсы білетінін және жақсы көретінін көруге болады бұл георгий павлович пешковтың еңбегі деп жауап берді Паленов, «Кейсу саласындағы тәртіпке де риза мен сізге ол туралы айттым білімді де талапшыл жұмысшы бұл ескі әдет сияқты никулин жолдас директор қасында тұрған ағаш шеберіне бұрылды бұл процедура тек сіздің учаскеңізде ме әлде барлық ағаш дайындаушыларда ма бұл бәріне бірдей деп жауап берді шебер күлімдеп басқаша мүмкін емес георгий павлович салмақты адам ал егер біреу бүлдірсе деп сұрады директор жарайды деді никулин иығын көтеріп солай болады сосын ше пешков жолда шымшыға сөгіс береді деп жауап берді бригадир жымиып бірақ ол маған ұрысады ал егер ескертуде қиянат та жұмыс болмаса деп директор да қалыспайды сонда қалай никулин қолын бір сілтеп тіпті сыпайы директорға бұрылды онда бұл өте жаман деп жауап берді ол сәл кідірістен кейін некені түзету үшін меннен айлық жалақының отыз пайызы ұсталады ал жұмысшы басқа жалақысы аз жұмысқа ауыстырылады қанша уақытқа екіге үшке апта кейбіреулері тіпті бір айға үйрен дейді ол әуелі сонда шын жұмыс істе сосын маған қайта келесің бұл көмектеседі ме сіз көріп тұрғаныңыздай ал шебер айналада не болып жатқанын көруге шақырғандай қолын болғады. ауданда стахановшылар бар ма деп сұрады директор әрине өте жақсылары бар Кәсте чистиков күн сайын дерлік екі норма береді коммунист партия комитетінің мүшесі деді паленов иә олардың көпшілігі косте ғана емес деп түсіндірді никулин ал үйленген жағдайда олар ше деп директор сапа мәселесіне қайта оралды оларға қиынырақ деді никулин басын шайқап бұлар бірден көмекшіге ауысады жұмыс істеуді білесің бірақ күйуге шықсаң ақма ойнайсың басқа жұмысқа миыңды қондыру керек дейді түсіндіру жұмыстары туралы не айтасыз поленов араласты сіз әлі де таяқпен әрекет етпейсіз ғой солай ма бұл не үшін ғажет? федор иванович деп бірден ойланбастан жауап берді никулин қозғалысы жоқ адам қалтасынан суырып алған кезде ненің қауіп екенін түсінеді анау никулин жолдас сіз білесіз деп бастады поленов ашуланып болма федор иванович деді ковалев оған сыбырлап мені шатастырмаңыз стандартты емес өнімді тұтынушыларға үшін кәсіпорын директоры мен сапаны бақылау бөлімінің басшысы заң бойынша үш жылдан бес жылға дейін бас бостандығынан айырылуы тиіс міне серіктес төрт кешке қарай ағаш өңдеу кәсіпорны директорының кабинетіне алтын жалатылған көзілдірік киген елулер шамасындағы кішкентай домалақ адам кірді ковалевке қолын созып өзін таныстырды мен каппермін матвей карлович коппермін бірақ матвей карлович тек бірге шай ішсеңіз сонымен мыс тек мыс овриинов жаңа директор маған өте маңызды тапсырма бергісі келетінін айтты мен келдім еріксіз жымиып ковалев онымен мүмкіндігінше сүйіспеншілікпен әңгіме бастады мен матвей карлович тек мыс тек мыстан деді домалақ адам шымырлап әлде мыс жолдас жарайды алла жар болсын мен ховринов жолдастан сені маған жіберуді өтінген жоқпын бірақ сені көргеніме өте қуаныштымын Мағансыз сіз туралы көп жақсы сөздер айтылды мен сізге үлкен өтінішім бар егер сіз мына орындыққа отыра алсаңыз мен мұқият тыңдауға дайынмын отырыңызшы деді ковалев асығыс ойланып міне міне мұрныңызға бір сілкіп тұр директор жолдас барлық жерде дөрекілік дөрекілік болып қала береді қарттарың екеуің жылжымалы құрамды жөндеуге дерек жасауға шебер екенсіңдер ағаштан не істесең де болады дейді неге тек ағаш мыстан иығын көтеріп ерінің шеттерін төмен түсірді бір ағаштан ештеңе жасауға болмайды сізге металл соғу керек соғу жақсы епті және сенімді болуы керек Кезгерген келген соғуды екі адам жасай алады юров жолдас пен трофимов жолдас трофимов бұл кім мен әлі білмеймін трофимов біздің темір ұстамыз тамбвтан қолы алтын оның қолынан бәрі келеді бірақ ол ақшаны шынымен жақсы көреді егер жалақсы жақсы болса күнне 16 сағат жұмыс істейді біз мыс жолдас бүгін мұз қоймасының жоғарғы қоймаларында болдық бар болғаны екі жылқы бар қалған ағаштар қолмен тиеледі тағы бес жылқы тізгінін жасаса тез болмай ма мыстан орнынан тұрды оның жүзі әйтеуір байсалды ғана емес ашуланды ол көзілдірігін тез шешіп кішкене күдермен сүртті де орнына қайта отырды директор инженер болған соң сөйлей беруге болады қалай айтсақ артқа қараудың қажеті жоқ артыңа қарама деді директор иә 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 деп қуанып қалдымыз, онда артқа қараудың қажеті жоқ бөренелерді қолмен тиеген адам нағыз ақыма? неліктен адамға мұндай үлкен жүп. ат немесе трактор жасасын сіз дауыссыз дыбыссыз ба дерекке тек жоғарғы қоймаған емес мен ореховқа айттым неге төменгі қоймада екі алып дерек бар сізге 5 гигант 10 гигант керек сізге соншалықты көп қажет бірде бір платформа журналдарды қолмен жүктей алмайды ол кідірді де сабырмен үстел үстінен директорға ең кейіп, сөзін жалғастырды канадада айтады нені қолыңыз бен қолыңызбен ғұрлым аз ұстасаңыз ғұрлым арзанырақ бұл дұрыс директор жолдас сонда мен сендердің дерек жасайтыныңды түсіндім бе ховринов маған директор туралы айтқан жоқ ол мұзғарын алған кескіш ойлап тауып жасау керек ол жақтан қырға елді құтқару керек өте дұрыс атты немесе көлікті қоюға болатын жерде адамдарды құтқару керек екі шпал кескіш бар жұмыс істейтін адам жоқ ал ховриндердің жолда жүз әйелі бар кем емес ақылды ма сіз маған директор туралы айтқан жоқсыз матвей карлович деді директор оның өтінішін табанды түрде қайталап мыс басын шайқады мен үлкендермен сөйлестім менде үлкендердің бәрі бар жастар жоқ олардың барлығы да алпыс жастан асқан олар канадада жоқ болса да кескіш жасауға болады деді ертең таңертең мен сізге суретті көрсетемін деп күлді қалың қағазға түсірілген инженерлік сызба болмайды былай болады деп директор үстеліндегі жазу қағазын көрсетті эскиз түсінемін Дерек шей жоғарғы қоймада жон кескіш Дерек, төменгі қоймада бірнеше алып жасасақ қарттарымыз бәрі дайын болғанша күн сайын 12 сағат жұмыс істейді ақылды бизнеспен жұмыс істеу ұнайды директор жолдас қуаныштың ыстық толқыны Кавалевті шарпыды барлығы аяқталғанша күніне 12 сағат жұмыс істеймін міне қарттар зейнеткерлік демалыста демалуға құқығы бар адамдар ал жастар ше ковалев өзін мүлде ұмытып оң қолының бас бармағын аузына салып сұрғылт көздерімен шеберге жалт қарады миында екі қолымен ғана емес тісімен де осы ойды ұстанған барлығы осылай жұмыс істеу керек ағаш өнеркәсібі тесіктен шыққанша ал көп ер сөзін жалғастырды бос уақытымыз бос уақытымыз көп кешке ештеңе істеуге болмайды сіз көп сағат жұмыс істей аласыз біз клубты тек жексенбі күні билейміз бұл бәрі емес би қарттар бар қарттарыңа айт мыс жолдас біз оларға осы артық төрт сағат үшін жақсы төлейміз олар мүмкіндігінше тезірек деректер мен кескіштерді жасауға тырыссын жоқ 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 мыстан қолын болғады. қарт адамдар ақша үшін жұмыс істемейді ал бүкіл денесін үстелге еңкейтіп тағылымды түрде қосты мұндай адамдар тек ауыр жұмысты механикаландыру және еңбекті үнемдеу үшін ғана қосымша жұмыс істей алады тек бес пешков георгий павлович ұзын бойлы тұтас елуге жуық бас ағарған тақыр ол оны жоғары және солға қарай жұлқылайды ескі жүйке ти. түтін түтінін тартады кешіріңіз сергей иванович деп үлкен қолын үстел үстіне созып ковалевке бұрылды мен ерекше орманда болдым бірнеше күн жол жүрдім біз әуе орманын дайындаймыз тауген тәртібімен алысқа өрмелеуіміз керек пешков георгий павлович ол өзін таныстырды бұрын олар егор деп атайтын ал қазір кеңес өкіметі кезінде грузияда өндірілген танысайық мен мұндамын сізге айтты анық мен егін орып сырғанаумен айналсамын. ағаш кесу қызметінің бастығы лауазымы бойынша ал георгий павлович бірден сізге ауысуымыз керек емес пе өйткені мен сенің ұлдарыңа лайықтымын ал сен менің әкем бола аласың келісейік сіз нағыз әкеңізден сұраңыз олмаған осындай жақсы жігітті бергісі келеді деп жауап берді пешков әзілмен әке жоқ 16 алтыншы жылы қайтыс болды олай болса сізге байланысты сергей иванович деді пешков байсалды түрде мен сіздің ұсынысыңызды маған үлкен сенім ретінде қабылдаймын және адал қызмет етемін келісімге келген соң георгий павлович ағаш өңдеу өнеркәсібінің картасын шығарып мені экономикамен басынан аяғына дейін таныстырыңыз орман өсіру жоспарын неден бастаймыз жоқ мұны бітірейік ағаш өнеркәсібі ормандарының өнеркәсіптік даму картасын көтеру пешков картаны жайып айта бастады міне орталық ауыл мұнда төменгі қойма жұмысшылары механизаторлар жолшылар жүктеушілер және ағаш өңдеушілердің бір бөлігі тұрады екінші және үшінші елді мекендерде тек ағаш өңдеушілер мен сырғанақшылар тұрады ал бұл ауыл төртінші ауыл дейміз орталық ауылда отбасылары бар ағаш өңдеушілер мен жүктеушілерге аптасына алты күн тұруға арналған олар сенбі күні кешке үйге келеді ал дүйсенбі күні таңертең алты күнге қайта кетеді ағаш өнеркәсібі үш тракторлық жолдың негізінде жұмыс істейді бұл шығыс айналма еңісті жол мынау батыс бөліне жолы оларға ағашты жыл бойы тасымалдауға болады міне біздің тіршілігіміздің негізі былайша айтқанда трактор мұзы төрт айда ағаш өңдеу кәсіпорнының жылдық жоспарының жартысынан астамын игеріп алу керек ал мұнда бізде ештеңе жоқ біз 300 жүз текшені мұзбен тасымалдаймыз бірақ бізге тоғыз жүзге жуық керек ал не болды георгий павлович сіз қалай ойлайсыз мен көрсетуге қорқамын сергей иванович мен бұл мәселеде нашар кеңесшімін дәлірек айтсақ жоқ мұнда мен мұздатқышқа ағаш бере аламын мен сізді мұнда қалдырмаймын енді бір айлық қор жоғарғы қоймаларда жатыр біз күнде 700 текше метрді тасымалдаймыз жаз бойы үйінділерде қалса өкінішті штангаларды жеу керек ал өнім өте сапалы пешковтың мұндай бол жама Кавалевті біраз ренжітті ал оны жазға қалдыру туралы мен сізге шынын айтайын георгий павлович егер мұз текшесі шынымен жұмыс істемесе бұл жерде бізге ештеңе жоқ пешков басын шайқады ол түтікті үрлеп үлкен түтін шығарды бірақ үндемей тұрғанда қарсылық білдірмеді маған сенің көмегің керек георгий павлович деді Кавалев, ең сау ең мықты 12 жылқы берші бұл қайда пешков лезде қатып қалды да аузынан түтігін суырып алды директор жоғарғы қоймада жүк бері шебері болған әңгімені есіне алды мүмкін оны дерек мыс жасайды бірақ пешков жолда шылқы бермейді ол мұны қалай айтты деген ой ковалевтің басынан өтті мен адал қызмет етемін бе оның үш жүзінде қалай көрінетінін көрейік жоғарғы қоймада бір аусымда екі дерек жұмыс ал екі аусымда жеті дерек керек жылқыларға көмектес сен қашан керексің бір күннен кейін пешков ағаш өңдеу өнеркәсібін орман өсіру жоспарын үстел үстіне жайып салды жылқылар болады орманға қарайық па тағдыр біздің үлесімізге не бергенін көрейік шаруашылықтың жалпы ауданы деп бастады сөзін пешков шамамен жүз елу мың гектар орман жамылғысы жүз мыңнан астам шамадан тыс және жетілген ормандардың өтімділігі 10 миллион текше метрге жуық алпыс пайызы шырша отыз пайызы қарағай он пайызы қайынмен мен көктерек егін жинау мен тасымалдаудың жылдық жоспарын білесіз осындай қарқынмен кесетін болсақ 40 жылдан кейін орманды түгел кесеміз ал орта жастағылар пісіп жатқандар қанша мүлдем ойлама онда сен екеумізге жыл орман жетпейді 30-да барлығын қиып аламыз қалайша деп толқып сұрады пешков өте қарапайым георгий павлович ағаш кесу көлемі жам бойынша жыл сайын артады бірақ сіз олай істей алмайсыз сергей иванович деп жалынды пешков қолын кеудесіне басып сен өте жақсы түсінесің ағаш өнеркәсібі үшін қырық жыл еңбек нені білдіреді Уф! түкіріңіз және ысқылаудың қажеті жоқ пешков шынымен түкіріп кеңсенің бір бұрышына барды мен революцияға дейін қожайындарда жұмыс істедім бұл ормандар ол тағыда үстерге барып периметрі бойынша ағаш өнеркәсібінің картасын айналдырды бұл ормандар мың жылға мәңгілікке жетеді ал енді 40 емес 30 жыл дейсіз жоқ сергей иванович сіз маған түсіндіріңіз ол басын шайқады мен түсінбеймін сіз георгий павлович деп күлді ковалев бәр немен кінәлі сияқты менің үстімнен жығылды сіз өзіңізді көрсеттіңіз егер сіз біз сияқты ұсақтасаңыз қырық жылдан кейін демек біздің ағаш өнеркәсібі жоспарды қысқарту керек пешков оның сөзін бөлді сондықтан мен саған қараңғыда қаңғыма дедім кішірейту емес көбейту біздің ағаш өнеркәсібінің жоспары болары анық және тек біздік емес 5 жылдық жоспарда 1942 жылы карелиядағы ағаш кесу көлемін жылына 17 миллион текше метрге дейін ұлғайту көзделген біз бүкіл орманды тозаққа дейін кесеміз халық шаруашылығының ағашқа сұранысы артып келеді ел салынып жатыр ал біздің карелия еліктірер ыңғайлы жерде орналасқан мұнда темір жол және ақ теңіз балтық каналы ағашты тасмалдау алыс емес және өте арзан ал мен кәрі ақмақ, өзімді тыныштандырдым мен карелиядағы орманды санау мүмкін емес ойладым ол немерелермен шөберелеріне орман шаруашылығын үйретпек болды пешков орындыққа отырды да тақыр басын төмен түсіріп шынтағын тізесіне қойды ол мүлдем ренжіді ал болашақ ұрпаққа не айтамыз сергей иванович деп сұрады ол басын көтеріп ковалевтің көзіне қатты қадалып біз жақсы өмір сүрдік ал сен құдайдың жаныңдағыдай өмір сүріп жатырсың ба үстел басында тұрған ковалев пешковке бүйірден бұрылып иығын көтеріп үндемеді ол не айталды? үшінші 5 жылдықтағы карелияның халық шаруашылығын дамыту жоспарымен танысқан ол ағаш кесудің жоспарланған көлемдерімен және орманды қалпына келтіру жұмыстарының толық жүргізілмеуімен карель ормандары сөзсіз жойылуға жақын екенін жақсы түсінді мұның қаншалықты тез болатыны уақыттың еншісінде кавалев мұндай істердің күтпеген жерден жоспарланбағанын түсінді үкіметтің осыған қатысты ойлары жоғары болуы мүмкін кез келген күні орманды молықтыру жұмыстарының кейін көлемде жүргізілу көрсеткіші болуы мүмкін содан кейін бәрі жақсы жаққа өзгереді бірақ қазір пешковтың сұрағына жауап бере алмады жарайды жақсы деді пешков ұзақ үзілістен кейін болашақ орпақ өздері туралы ойлансын мен істің осы жаққа қарай жылжып жатқанын көріп тұрмын сондықтан маған бүгінгі күнді түсіндіріңіз нақты не иә yeah. осы ағаш өнеркәсібі орнында төрт ауыл салдық электр станциясы механикалық шеберхана асханалар клуб монша наубайхана не деген сұмдық миллиондаған ақша жұмсадық жоспар бірнеше жыл бойы орындалмады өйткені ағаш тасу мен құрылыспен қатар айналысу керек еді ал отыз жылдан кейін мұның бәрі құрдымға кетті ме өйткені экономика құнсыздануға үлгермейді қалай солай отыз жыл ұзақ уақыт тіке жауап беруден қашқаны анық деді Кавалев. осы уақыт ішінде мұнда тағы бір кәсіпорын ойлап табылма. кім ойлап табады пешков шарасыздық танытқандай қолдарын көтерді біздің карелияда ағаш өңдеу кәсіпорындары ағаш кесетін және екі қағаз зауытынан басқа ештеңе жоқ десе олар не ойлай алады мүмкін ауыл шаруашылығында бірдеңе ендеше сіз сергей иванович кешіріңіз ақсақал шынымды айтсам сіз ауыл шаруашылығында мүлдем ештеңе түсінбейсіз бірақ дүбір мен батпақ арасына кім жер жыртып егін егеді пешков қалтасына қолын созып темекі дорбасын алып түтікті толтыра бастады оны баяу жарықтандырды да ол орындықтан қатты көтерілді де директордың үстеліне жақындады да үнсіз сұрады ал одан кейін немерелеріміз бізді қалай атасын сергей иванович білмеймін деп жауап берді ковалев одан бетер үнсіз бірақ егер олар маған егін жинамай осы ағаш өнеркәсібі орнының аумағындағы орманды қырып тастайтынымды айтса онда мен бұған дау айтудың қажеті жоқ екені анық Айттау, иә деді пешков сәл үзілістен кейін бұл жақсы емес мүлде жақсы емес ал айтыңызшы бірінші бес жылдықтың басында біз таза кесуге неге көштік меніңше барлық жамандық осы жерден жоқ бұл жерден емес ал қайдан таза кесу бұрында жүргізілген рас кесудің жалпы көлеміне қатысты азырақ пайызбен мо таңдаулы түрде кесуге тырысты ал қазір іріктеп кесу мүлде жоқ таза кесу ғана біз бәрін кесеміз бұл тапсырыс па бұл зұлымдық емес пе мына георгий Павлович де мынада да жоқ жамандық сіз айтқандай негізгі ережелерден орманды пайдаланудың тұрақты ережелерінен ауытқығанымызда және бұл ереже түсіндірілді бұйыртса орманның осы шаруашылықта орман шаруашылығында пайдасы азайып кетпе үшін кесіңіз бұл белгілі бір аумақтағы орманды ғана мәңгілікке сақтап қалмай орманнан келетін барлық коммуникациялар азаймауы керек дегенді білдіреді бұл дана ереже болды және ешкімнің оны ең ауыр жауапкершілікпен бұзуға рұқсат етілмеді біз бұл ережеден қалай ауытқып кеттік орманды мәңгілік сақтау үшін кесу кезінде осы шаруашылықтың орман алқабының жылына бір пайыздан астамын кесуге қатаң тыйым салынды бұл орталық ресейге арналған ал Карелияда бізде тіпті оннан пайыз біздің орман баяу өседі бірнеше жылдан кейін орманның өзі оларда өсетінде етіп олар тар жолақтарда осындай кесулерді жүргізді ал біз біз жылына үшке дейін тіпті 4 пайызға дейін аумақты қысқартамыз толығымен ал біз үлкен аумақтарда ағаш кесуді шоғырландырылған түрде жүргіземіз бұрын ағаш кесетін ағаш кесуші ағаш кесілген аумақты дереу және толықтай қалпына келтіруді қамтамасыз етуі керек еді бұл сізге байланысты тіпті бұл тіпті өсімдік бірақ бірнеше жылдан кейін кесілген аумақ толығымен жас орманмен жабылуы керек демек бұл олардың таңдап кесетінін білдіреді шамасы селективті ағаш кесу кезінде табиғаттың өзі орманды қалпына келтіреді сергей иванович сіз академияда оқыдыңыз онда ғалымдар көп шығар олар тұрақты пайдаланудан бас тарту тек карелияны ғана емес орман мен ауыр жағдайға әкелетінін түсінбейді айтайын дегенім ресейде әлемге әйгілі орманшылар көп болған олардың кейбіреулері олар айтқандай пайдаланудың тұрақтылығы теориясын қызу орғады. басқалары компромистік шешімдерді іздей бастады олар әлі де іздейді ал тағы басқалары халық шаруашылығының дамуына кедергі келтіреді деп бұл теориядан жай ғана бас сондықтан бұл атау жаһандық бірақ ферманың сипаты деп мазақ етті пешков және ол үндемей қалды әңгімені бастадық георгий павлович үнсіздікті ковалев бұзды сөзімізді аяқтайық айтыңызшы ағаш өңдеу өнеркәсібінің аумағында орман басқарушылары не істеп жатыр орман қорын алып кетеді ағаш кесетін жерлерге көктемгі зерттеу жүргізеді ормандарды қалпына келтіру туралы не деуге болады мүлдем ештеңе пешков жауап берді иә yeah, олар қымбаттыларым бұл үшін бір тиын бермейтін сияқты бәлкім олар құдай орман егеді деп ойлайтын шығар сазда да батпақта да құдайдан үміт күту бос нәрсе олай болса біз бұл жерде жұмысымызды 30 жылдан кейін бітіріп 150 елу мың гектар бос жер қалдырамыз ба үміттенейік георгий павлович деді директор құрғақ алты ашық аспан астында атпен жиырма шақырымнан астам жол жүріп кесу алаңы мен үстіңгі қоймада біраз жүргеніне қарамастан бүгін түнде ковалев ұзақ ұйықтай алмады осылай болса да ит қайда көмілген ағаш өнеркәсібі кәсіпорны неліктен жоспарды орындай алмай тығырыққа тірелді кеңседе ол қағаздарды мұқият зерттеп жоспарлаушының барлық есептерін тексерді жеркенішті тұлға деп ойлады ковалев үлкен бақаға ұқсайды бәлкім дәл сондай суық және тайғақ көптеген адамдар қандай да бір оғаш қасиеттерге ие кавалев ерекшелік емес ол егеуқұйрықтар мен үлкен бақалардан қорқады бұл үлкендер кішкентайлар қорықпайды кішкентайларында ол бала кезінде шортан ұстаған ал егеуқұйрықтарға келсек құдай сақтасын үйдегі еге құйрықты орманда кездестіру оңайрақ. ендеше үлкен бақаның есеп кесаптары бойынша есептер дұрыс болып шықты жоспарды орындауға ағаш өңдеу өнеркәсібінде өндіріс құралдары жеткілікті болып шықты жұмыс күші жетіспейді бірақ бұл еңбек ұжымының жоғары қасиеттерімен өтеледі Баленовтың команданы алтын дегені дұрыс Кавалев осы уақыт ішінде кіммен кездесе де оған ешкім жаман әсер қалдырған жоқ тек баха тәрізді келбеті бар жоспарлаушы ғана өте жағымсыз партия ұйымдастырушысы оның пікірінше басты мәселе өндірістің дұрыс ұйымдастырылмауында екенін айтады содан кейін сіз көшбасшыларға мұқият қарауыңыз керек өндірісті бір бірдеңе анықтала бастады бір жолды трактор жолы бұл анық түсінбеушілік жоғарғы қоймада мыспен оның қарттары бар қолмен тиіп үймелеу масқара жалақыға ақша тапшылығымен екі ферма кескіштерін жабу және барлық әйелдерді жолды қолмен кесу учаскесіне ауыстыру бұл ұят енді біз машина трактор паркімен қозғалысты ұйымдастырумен мұқият айналысуымыз керек міне алдағы екі күндік сынақ ал енді ұйықтаңызшы жолдас директор қай уақытта ұйықтағаныңызға қарамастан сағат алтыда тұруыңыз керек егер сіз осы уақытта тұруды үйренбеген болсаңыз сіз ағаш өнеркәсібінің директоры бола алмайсыз бұл аксиома сонымен ұйықта ұйықтап қалу және армандаған жабайы шексіз орманда, шағын өзеннің тік жағасында бір терезесі бар шағын орман үйі бар кеш сыртта 40 градус ыстық лашықта ойылған ұсақ түйек бұйымдардан жасалған шағын үстел басында үш адам отыр бригадирлер михеев пен пахомов отызға жуық сау жігіттер және осы шағын орман алқабының бастығының міндетін атқарушы иван леонтьевич великанов аға бригадир великанов елулер шамасындағы ұзын бойлы сымбатты қария олар қырлы стаканнан арақ ішеді шошқа майына қуырылған картопты жейді қабырғада отырған 15 жасар серега карантиндік инспектор үлкендер қыдырып отырғанда дастархан басына отыруға болмайды бұл туралы ойламаңыз иван леонтьевич сіз үшінші ай бойы жаныңызға жүк артып келесіз деп пахомов великановқа бұрылды не расында сен оның ауласынан сиыр орладың ба әлде жігітің қызым бүлдірді ме менің жігітім жоқ үшеуі де қыз екі үлкені педагогикалық колледжде білім алса кішісі биыл жеті жылды бітіреді ал менің ойымша ол сенің тайғақ туралы ештеңе білмейді дейді михеев жолдастарына қарамай және қасықпен табадан шошқа майының бір бөлігін алуға тырысып егер ол білген болса сені мұнда аға етіп тағайындамас еді менің ойымша сен михеев әрқашан алдымен айтасың содан кейін ойлан дейді пахомов күліп ағаш өнеркәсібінде бөлінелер түгел есептелетіні күнде бола бермейді ғой бұл қандай шаруашылық мыңдаған шаршы шақырым запаниде қате болды бірақ іс ағаш өңдеу өнеркәсібіне жеткенше ағаш кесетін зауытпен әлі татуласатын болса бұл ұзақ ән ағайын бұл туралы директор бұрыннан білетін шығар ал ол ағаш кесетін зауытқа сәттілік үшін 400 текше метр бөлене беретін адам емес бірақ сізде иван леонтьевич олай өлтіруге негіз жоқ толық қасық картопты алып баяу шайнады да жұтып қойып сөзін жалғастырды енді михеев немесе мен айталық ондай қателік жіберсек ол басқа мәселе болар еді сонда бізде василий степанович өзінің қатал мінезімен болар еді әрине олар айтқандай мойында жұдырық есек тізе михеев байсалды күлді де стақандарға тез арада арақты құйды бұл саған қарағанда маған жаман деп қарсылық білдірді великанов арақ ішкеннен кейін мырс етіп директор қуып жіберер еді үш төрт ай сыпырып сонда басқа жұмыс тауып едің бірақ мен істей алмаймын мен оған барлығына қарыздармын менің орным да отбасымның амандығы да қыздарыма білім бере алатыным үшін ол мені халыққа келді кәрі шеберлердің қоласында өзі жас шебер болғандықтан ол мені оқуға алған кезде мен ол кезде қандай едім великанов арағын толтырып ішіп басын шайқап сөзін жалғастырды мен ол кезде ешкім емес едім ал егер василий степанович мені ұзақ жылдар бойы шашымнан сүйреп жүрмесе менен ештеңе шықпас еді енді міне қартайған шағында қан шама жыл мінсіз қызмет атқарып қайрымда адамының алдында шошқа болып шықтым құдайым великанов қолымен басын ұстады кез келген ағаш кесушілер сусын беріп актісіне 400 текше метрге азырақ қол қойсын бірақ мен енді есіне қай көзбен қараймын осы кезде терезе сыртында қатқан қар үстінде сырғанақтардың дауысы естілді ол кім болар еді Пахом басын көтеріп терезеге бұрылды ешкім жоқ сияқты ол кезде шынымен баратын адам жоқ еді ағаш дайындаушылар әлдеқашан блиндаждарында ұйықтап жатқан олардан басқа қыс бойы мұнда қарға ұшпаған серега деп толқып айқайлады пахомов қараңдаршы не бар бірақ серега тұрып үлгермей жатып есік ашылып ақ аязды бумен бірге ағаш өнеркәсібі кәсіпорнының директоры бауэр ұзын тон киіз етік және үлкен қалпақ киген саятшылыққа кірді қаптар сен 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 деп таңырқаған михеев бастады ол директорды атымен әкесінің атымен атағысы келгені анық бірақ қорқып кеткен ықыласы оған кедергі болды василий степанович великанов пен пахомов әлдебір табиғи емес дауыспен дуэтпен айғайлап директордың қой терісін шешуге асығады михеев ішкеннің ізін жасырғысы келгені анық картоп салынған табаны алып үстелдің астына қағып жіберді сосын екі қолын қысып екі бос бөтелкені сонда жіберді үшінші бөтелке үстелде қалды жолдан келген шағала василий степанович ыстық самауыр қайнап жатыр деп пахомов көмекке кірісіп алдымен михеевке сосын үстелде қалған арақ бөтелкесіне жалт қарады Бауырдың оң қолында белді қамшы болды ол саятшылықтың шағын бөлмесіне ақырын көз тастады да великановқа қатты қадала қарады шалбарыңды шеш орындыққа жат деп қатты бұйырды да жұлқынып бөлменің ортасына орындықты тартты директордың тапсырмасын орындаған великановтың қолдары дірілдеп иығы салбырап беті балауыз болып кетті көйлегіңді тарт бір құлағын неге аштың ысқырықпен қамшы жалаңаш есекпен арқаға түсті великанова қызыл қоңыр жолақ денені диагональ бойынша кесіп тастаған сияқты ол дірілдеп қалды жүз деп сыбырлады директор қамшының тағы бір ысқырығы және артқы жағындағы тағы бір жолақ великанова екі директор екінші соққыдан кейін айқайлады сөйтіп 400 текше метр ағаш үшін төрт соққы төрт қанды жолақ ағаш кесетін зауытқа қате ауыстырылды тұр великанов сенікі бар бауэр қамшыны лашықтың бұрышына лақтырды кәне маған күшті шай құйып бер деп үстіл басына отырып бригадирлерге бұрылды арақпен болады сыртта су. сосын бүкіл сүретке үрейлене қарап қызуы көтерілгендей дірілдеп тұрған балаға бұрылды балам сен неден қорқасың ештеңе емес кішкентайлардың осыны көргені жақсырақ өскеннен бас тартушы алаяқ жымқырушы болып өскенше бізді бұрын солай оқытатын ал великанов екеуіміз бір бірімізді түсінеміз ол маған ренжімейді Дин-дин-дин. Түсік үстеліндегі оятқыш шырылдады ковалев орнынан атып тұрып көзін уқалап оның орман лашығында емес жатын бөлмесіндегі кереуетте отырғанын түсініп қарғыс айтты сіз мына патриархалды қамшы орғышты. ағаш өңдеушілердің жабайы өмірінің ескі үзіндісін армандаңыз сағат таңғы алты болды киініп жуынып болған ковалев таңғы ас шпей үйден шығып кетті жаңа қызметке келген алғашқы күннен бастап ол диспетчерлік пунктке механикалық шеберханаға және төменгі қоймаға барғаннан кейін таңғы ас ішуді ережеге айналдырды бұл жерде белгілі бір ниет бар еді жұмысшылар орманға кеткенде және механикалық шеберхана мен төменгі қоймада жұмыс басталған кезде орталық ауылда тұратын барлық шеберлерді барлық қызмет басшыларын мәжбүрлеу директор болса олар қалай кешігіп келмей қалады тек жетінші жылдың басында Кавалев үйіне қайтып таңғы ас кірісті ол үшін электр шәйнекті қайнатып консервіленген банканы ашып электр плитасына қыздыру керек болды 15 минут өткеннен кейін ол таңғы асқа отырып бүгін зауытта көргендерін ойына түйді мен кенеттен жақында көрген түсімді есіме түсірдім ковалев өзін бауырдың орнында елестетіп еріксіз күлді великановты белбеу қамшымен арқасынан қаққан бауэр емес ол сергей Кавалев. ковалев тіпті тамақты да қойып шанышқыны үстілге қойды бақыт 11 жыл бұрын армандаған бос сөз бірақ бауэр қамшымен жазалау арқылы дұрыс әрекет жасады ма деген сұрақ туындады жауап беруін талап етті великановты жазалау керек еді дегені ковалевте ешқандай күмән тудырмады бірақ қамшымен маңдайын ұзақ уқалап қасын ұзақ түйіп отырды ақыры жүзінде тағы да күлкі ойнады мен де қамшымен қамшылаймын великанов жақсы жұмысшы оны ағаш өнеркәсібінен қумаңыз бүгінгі уайым естеліктерді алшақтатады тез таңғы астан кейін ковалев механикалық шеберханаға кетеді бұрғылау станоктары ызылдайды зімбір қайрақтың ұшқындары жарқыраған отшашу сияқты шашырап жатыр бөлме жылы таза жеңіл әйтеуір тіпті жайлы өнеркәсіптік жолмен әрине көрші бөлмеде қабырғаның ар жағында тексеру шұңқырларының үстінде жөндеудегі тракторлар тұр Әр әрқайсысының айналасында бірнеше адам бар ауысым слесарь бір вагоннан екінші вагонға өтеді жұмысқа қарайды кейбір нұсқаулар береді көңіл көтеруге темекі шегуге мүлдем болмайды ал сіз тракторларды қай жерде күрделі жөндеуден өткізесіз александр васильевич ковалев бас механиктен сұрайды ағаш өнеркәсібі орнының бас механигі александр васильевич юров қырық жас шамасындағы шымыр орта бойлы мұңайған кісі директордың қасында жүріп оның бөлімдерінде станоктарда тракторларды жөндейтін сұңқардай көрінеді директордың сұрағына көп мейірімсіз жауап береді міне сергей иванович не жөндей орындарын бермейсіз бе орындар берілген бірақ біз алмаймыз үйлер қауіпсіз ковалев юровқа таңдана қарады олардың шеберханаларында күрделі жөндеу мұндай нәрсені істеу үшін өзіңізге өте сенімді болуыңыз керек сонда тракторлар жеткілікті ме ковалев тағы да сұрады тапсырмадан кейін күнде дерлік деп қолын бір жаққа сілтеді юров гаражға екі үш адам қайтып келеді көрдің бе істейтін іштеңе жоқ қандай бұйрықты айтып отырсыз александр васильевич иә сәсин диспетчерлік бөлмеде киініп жатыр деді юров дауысынан анық наразылықпен ол күнде киініп жүрме бұл жайғана мәселе бәрі тозақ мен түсінбеймін қай жерде жұмыс істесем де мұндай тәртіпті еш жерден көрмедім туэтж жұмыс демей. ал тракторшылар александр васильевич жақсы ма барлық түрлері деп жауап берді юров бірақ жалпы алғанда жаман емес он жарым суретшілер содан кейін ковалев юровтың өз қамқорлығын үш санатқа бөлгенін білді тауықтар ситтер және қарттар жасына қарамастан тау қырықтағы ал қарт жиырмадағы жас жігіт болуы мүмкін бәрін еңбек қабілеті мен іскерлікке деген көзқарас шешеді ол қарттарды атымен әкесінің атымен чижиковтарды фамилиясымен тауықтарды жай тауықтар деп атайды тауықтардан чижіктерге чижиковтерден қарттарға ауысуды бүкіл команда атап өтті бірақ юровсыз тракторшылар вахталық слесарлар токарлар мен механиктер юровтан өздерінің әкелерінде өте қатал бірақ әділетті де тракторды көрмей оның кемшіліктерін айтып оларды жөндеуді үйрететін сиқыршыны көреді машина әрекет етеді александр васильевич сізге ағаш таситын тракторшыларға жиі қарау керек пе әлде дәл осы жерде механикалық шеберханада ма мен әрине бірақ сирек бұл шатырдың астында көп көремін менімен мұзға баруға қарсын ба көреміз орманды тракторлар қалай тасиды қазір қос жол бар дәл қазір деп сұрады юров иә yeah, қазір атқа міндің бе деп сұрады юров шақыру керек пе жоқ александр васильевич мен тракторды алға артқа айдағым келеді тракторшы оны қалай басқаратынын көрейік мұзда мүмкіндігінше қаншалықты сүйреуге болатынын анықтайық трактормен жоғарғы қоймаға барғың келе ме деп сұрады юров ковалевке ашық қарап жалғыз емес тракторшымен және сенімен бас механикпен биліктің орманға трактормен келе жатқанын бірінші рет естіп тұрмын деп күлді юров жарайды тырысайық менің ойымша біз жылқыдан көрі трактордан көп нәрсені көреміз кіммен барамыз деп ойлады юров мүмкін кулагинмен бірге жақсы тракторшы қарттардың бірі ол қазір кетіп қалады білесіз бе мен сіздің стахановшыларыңызбен люсюковпен бірге болғым келер. Оны мен барайық неге екені белгісіз юров директорға бүйірден бұрылып қолын болғады. Кавалевке оның ерінен аласа балапан ұшып кеткендей болды жарайды деді бас механик дауыстап плесюковпенде болады күн таңқаларлық ұзақ болды және өте пайдалы болды кешке орманнан оралған соң тез тамақтанып директордың кабинетіне жиналды келіңіз александр васильевич бүгінгі барлық әңгімемізді бұйрықпен шығарайық деді Кавалев толқумен әйтпесе біз ақылға қонымды ештеңе алмаймыз сондықтан олар ағашты мұзға апармайды маған сеніңіз мен бұл музыкамен таныспын ал бізде ар ождан болуы керек тресте дизельді тракторлар бізге ғана берілді ал біз не істеп жатырмыз отырыңыз жазыңыз деп сөзін аяқтады ол үстел тартпасынан бірнеше парақ қағазды алып біз маусымның соңына дейін жұмыстыры бойынша тракторларды бекітіп қана қоймаймыз сонымен қатар барлық тракторшыларға тракторларға қол қоямыз осы кезде кабинетке бас есепші афонин кірді жұдырығына ақырын жөтеліп үнсіз есік алдында тұрды директор оған сағынышпен қарады сосын юровқа қарап қолын түгел қағып алды иә yeah. александр васильевич қолыңыздан ештеңе келмейді қос итальян тілін барып үйрену керек профессорым қатал кешіккенге шыдамайды тапсырысты менсіз жазуды бастаңыз содан кейін оны бірге талқылаймыз жеті ағаш өнеркәсібінде ағаш ассортиментке кесілген жерде ақша жалған қамшыны дұрыс кесу ақша табудың басты дағдысы революцияға дейінгі кезеңде ағаш саудагері мүмкіндігінше жоғары бағалы ағаш ассортиментін алуға тырысып өзі сатып алушы тапты біздің заманымызда жоспарлы экономика жағдайында жоғары құнды ассортименттердің максималды санын алуға ұмтылу сақталуы керек ал жоспарлау органдары сатып алушыны табуы керек өйткені олар таратумен айналысады мемлекеттегі орман ресурстары орман не ексең соны орасың дегенде егістік емес табиғат ағашты өз қалау бойынша өсірді ал адамның міндеті оны кесіп мемлекетке барынша пайда тырысу алайда жоспарлаушы органдар икемділіктің жоқтығынан бұл қарапайым және жалғыз дұрыс ұсынысты ұстанбайды олар бүкіл ел бойынша орман өнімдеріне сұраныстың теңгерімін келтіреді және соған сәйкес ағаш өнеркәсібі бөлімшелерінің ассортимент жоспарын бекітеді табиғаттың қандай өскенін мүлдем есепке алмайды бөлімшелер бұл жоспарды басшыларға тресттерге бірлестіктерге ал олар өз кезегінде ағаш өңдеуші кәсіпорындарға бөледі көбінесе скрипка мен фортепиано жасауға болатын ең бағалы ағаш ең қарапайым ағаш кеспе ағашқа түседі телеграф бағанасы метрлік таразыға кесіледі және тіп жалпы ел бойынша осыдан келген шығын есепсіз Кавалев мұның бәрін әрине білген басқа ағаш өнеркәсібі орындарында және басқа да қызметтерде ол қалыптасқан жағдайға шыдады бірақ енді ол ақшаның жоқтығынан адамдарға жалақсы уақытында төленбейтін ағаш өңдеу кәсіпорнның басшысы болып шыққан соң бұдан былай бұған шыдай алмады директор пешковты төменгі қойманың бастығы ореховты тиюу шебері кузьминді ертіп төменгі қойманы аралап шықты шпалдардың шағын үіндісінің жанына тоқтап қалың шыршаны мұқият тексере бастады сосын пешковке бұрылып ойын түземей жартылай сұраулы түрде бірақ бұл резонансты шырша пешков та еңкейіп шпратты тексере бастады бірнеше секундтан кейін ол былай деп жауап берді таза музыкалық бірінші сыныпқа баруға болады неліктен ол де. деп сұрады директор орехов қалтасынан жиналмалы сызғышты шығарып жүр кузимин өлше бес деп жауап берді қожайын көңілді стек дұрыс жиналды нағыз шпал тюлька бұл не георгий павлович Кавалев мұңай пешковке бұрылды олар музыкалық шыршаны шпалға салып жібереді бұл сіздің кейсу аймағыңызда мұндай қателіктер үшін шеберлерге қажет Қатемес сергей иванович деді пешков жайбарақат тұрып аузынан құбырды алып әрине оны палубаға жіберуге болатын еді бірақ одан әрі түйінге кедергі келтіруі мүмкін еді резонанстық шыршаның айтуынша жоспарымыз орындалды ал енді сіз оны басқа ассортименттерге апарасыз ба дәл басқаша қалай сергей иванович директор ұзақ ойланды сосын пешковке жауап бермей әрі қарай жүре берді шұңқырлы қайыңның үйіндісінде 10 шақты метрден кейін ол шаңғы қайыңының үйіндісінде орын алған шұлық көрді кузьмин өлше екі деді шебер жылдам шаңғы директор селк қалды ол үнсіз қарады орехов басынан аяғына дейін ештеңе айтпастан келесі үйіндіге кетті стектердің көпшілігінде ассортимент араласып кеткен бұл қоймада қарапайым тәртіптің жоқтығын көрсетті қарғыс атқыр сен мұнда не істеп жүрсің деп директор ореховқа бұрылды өңі бозарып оң жақ беті дірілдеп сен неше сыныпты бітірдің төрт деп жауап берді қойма меңгерушісі дірілдеген еріндерімен директордың ашулы көзқарасынан емес ашылған кемшіліктерден қорқып отбасы ше ковалев көзмен ореховты бұрғылауды жалғастырды үшіншісі тию астында тұрған вагондарға бардық алғашқы төрт вагонға отын тиелген неге деп директор тию шебері кузьминге шабуы жасады адамдардың жалақысын төлейтін ештеңесі болмаған соң неге қымбат ассортимент емес отын тиейсіз жас қожайын сұлу қыздай қызарып кетті міне николай Федатович деді ол ореховқа мен қазір отынмен араласатын уақыт емес деп қанша рет айттым иә бұл итергіштер шаршады шайтан оларды алып кетеді деп орехов кінәлі түрде сөйлей бастады олар өкшесін басып жүреді жалынады құтқару жоқ ковалевқа оның ағаш өңдеу өнеркәсібі қандай жағдайда орналасқанын түсінбейтін сауатсыз адаммен айналысатыны белгілі болды осы кісіден ақша күту бос шаруа деп ойлады ол сен кузьмин не бітірдің деп сұрады ол қожайынға қарап орман колледжі шебер болғаныңызға қанша уақыт болды төрт жыл міне шайтандар деп ойлады Кавалев, олар өздері ештеңе білмейді және сауатты адамдарға қозғалыс бермейді ол дауыстап айтты бәріміз кеңсеге барайық төменгі қоймадағы шағын кабинет адамға лық толды үстел басында қойма меңгерушісінің креслосында жұмыс киімін киген тырнақалды жігіт жайнап бірдене айтып отыр екен тұр айқайыңды доғар деп айғайлады Арехов өзінің емес дауыспен жиналғандардың жартысы орыннан тұрды қалғандары отыра берді ағаш өнеркәсібінің жаңа директорын қарсы алыңыздар деп жалғастырды орехов менің атым сергей иванович ковалев біз сізден бұрын білеміз деп айқайлады көпшіліктің арасынан біреу ковалев үстелге бөлінген жұмысшылардың жанынан өтіп баяндаушы отырған орындыққа жайғасты неге жұмыста емес деп үнсіз барлығын бірден сұрады ештеңені түсінуге болмайтын шу болды міне достар деді директор кейінірек кешке қарай анықтаймыз енді бөлмені босат бұл кеңсе төменгі қойма бастығының жұмыс орны жылытқыш емес егер сізде сұрақтар туындаса жұмыстан кейін ағаш өнеркәсібіндегі кеңсеме келіңіз жұмысшылардың көпшілігі итеріп шығуға кірісті бірнеше адам ыждағаттылықпен директорға жол тартты сен Кавалев олардың кіммен сөйлесіп жатқанын болжауға бұрылды жолдас директор деп бастады әңгімесін олардың бірі мысқылмен біз жұмысшы емеспіз біз ағашты өзімізге түсінікті деді директор итермелеп ал сіздердің қаншаларыңыз бар олардың саны оннан асып бәрі бірден талапты шу шығара бастады базарды тоқтат деп сөзін бөлді директор кеңсеге барып сапарларыңызды белгілеңіз ертең олар сізге белгіленбейді телефонды алып хатшысына қоңырау шалды валя ковалев айтады мен төменгі қоймадамын жолдастар қазір келеді деп итерушілерді қалай дұрыс атайтынын білмей кедір бұдыр етті де үзілді кесілді кесіп тастады итергіштер қазір келеді барлығын бүгін сапарға белгілеңіз ертеңнен бастап бірде бір итеруші сапар тойланбайды сен мені түсінесің бе онда кім болса да ескертіңіз болды жолдастар болды деп кавалев итерушілерге қарай қол болғады, сендермен әңгіме болмайды итергіштер кетті директор пешков орехов кузьминге үстел басына отыруды өтінді біз үш мәселе бойынша келісуіміз керек біріншіден ағаш өнеркәсібінде қалыптасқан жағдайда біз ассортимент жоспарында не жазылғанына қарамастан мүмкіндігінше жоғары құнды ассортименттерді жинауымыз керек деп ойлаймын онда олар бізді осы үшін түрмеге отырғызады сергей иванович деді пешков директордың сөзін олар сені түрмеге отырғызбайды тек жазалайды ең нашар жағдайда мені жұмыстан шығаруға болады сен мұны шынымен қалайсың ба бізде ақша болғанын қалаймын оларсыз ешқандай салмақты жұмыс туралы айтуға болмайды жазбаша бұйрыққа қол тигізбесін қалайсыз ба мен ондайлардың бірі емеспін сергей иванович деді пешков жайбарақат менен жасың өмір сүруім керек қасқырдан қорқыңыз георгий павлович орманға бармаңыз бүгін шеберлерге бұйрық беріңіз екіншіден деп сөзін жалғастырды Кавалев. ең алдымен қымбат ассортименттерді отындарды және құны төменнің бәрін кейін байыған кезде тиеу. іске асыру жоспарын елемеу деп сұрады Арехов, сыпайы мен олай айтқан жоқпын іске асыру жоспарында тәртіп жоқ Лесоспіт темір жол телефонына күнде хабарласып әрбір вагонды дерлік басқаратыды деп сөзін бөлді арехов. Үйткені сіздің жеке басыңыз жоқ итергіштер қазірдің өзінде сізге бұйрық беріп жатыр міне үшінші нәрсе мұнада, сен орехов бүгін ертең төменгі қойма бастығының ісін көзменге тапсырасың одан тию шеберінің жұмысын өзің қабылдайсың бұл бизнес үшін жақсы сіз үшін қауіпсіз ертең маған істерді бекітуге қабылдау актісін беріңіз сол күннің аяғында поленов директордың кабинетіне снарядтай ұшып кірді ковалев пен юров мұздықтағы және екі еңісті жолдағы тракторлардың қозғалысын түбегейлі қайта құру және қыс маусымының соңына дейін тракторшыларды белгілі бір жұмыстарға жіберу туралы бұйрық жазды сіздің ассортимент жоспарына қарамастан ағаш дайындауға нұсқау бергеніңіз рас деді кешті ұйымдастырушы директордың алдында тұрып ковалев алдымен юровқа ашы қарады сосын аяқталмаған бұйрыққа қарады біздің жолымыз жоқ александр васильевич екінші рет біз бұл тапсырысқа отырамыз және біз бәрін аяқтай алмаймыз кешкі ас ішіп бір жарым сағаттан кейін оралыңыз бүгін тапсырыс дайын болуы керек ал сіз кешті ұйымдастырушы отырыңыз адам отырғанда әр әрқашан байсалдырақ сөйлейді юров кабинеттен шығып кетті ал поленов директордың жауабын күтіп тұра берді отыр деді директор оған тағы да е мен сондай нұсқау бердім неден қорқасың мен неден қорқуым керек поленов орындыққа отырып иығын көтерді мен бермедім бірақ сен қорқуың керек поленов федор иванович бұрынғы жұмысшы жеті жылдан кейін ол зауытқа өз әкесіне шәкірт болып жұмысқа орналасады адал еңбек етті 22 жасында ол коммунист болды кеңестік партия мектебіне оқуға жіберілді оқуды бітіргеннен кейін Паленов мұнда 5-ші жыл жұмыс істеді алдымен партия комитетінің хатшысы содан кейін орталық комитеттің партиялық ұйымдастырушысы оның тұсында ағаш өңдеу саласының үш директор ауысты олар үміткер болды оларда арнай орман шаруашылығы ғана емес тіпті орта білімі де болмады 4-ші директор жоғары орман шаруашылығымен келді бірақ тым жас емес пе поленовты ұятқа қалдырғанда осы ол ковалев карелиядағы ағаш өңдеу кәсіпорнының ең жас директоры екенін білетін жаңа директормен орманға алғаш барған кезде поленовқа ковалевтің қарсы жоспарлар туралы жоспарды қалай болса да орындауға жол берілмейтіндігі және барлық кездесулердің күрт қысқарғаны туралы мәлімдемелері онады. тіпті жалған стахановшылар деп аталатын сұрақтың өзінде ковалев дұрыс болып шықты тексеру көптеген звеноларда көмекшілер бригадир сияқты жұмыс істейтінін көрсетті бірақ қазір бұл тікелей тәртіпті бұзу болды директордың мұндай мінез құлқын кеш ұйымдастырушы бірінші рет кездестірді төменгі қоймада директор берген бұйрықтарды поленов ореховтан білгенде оның бірінші ойы бала тізгінсіз бала ассортимент жоспарын елемеу заңсыздық бағалы ассортименттерді тию бірінші кезекте мемлекеттік тәртіпті бұзу орехов аудармасы озбырлық орехов партия мүшесі болдырмау енді директордан үш бұйрықтың да күшін жоюды талап етіңіз осындай көңіл күймен ол ковалевтің кабинетіне ұшып келді режиссер заңсыздықтың нәтижесінен қорықпайтын болып шықты сіз өз әрекетіңіз үшін жауап беруден қорықпаймын дейсіз бе деп сұрады поленов өзін әрең тежеп жоқ деп ковалев басын шайқады сен мені бұлай түсінбейсің жауапкершіліктен қатты қорқамын өте қатты кеттік мен саған кімнен және неден қорқатынымды көрсетемін үстелден тұрып кеш ұйымдастырушысын артына сүйреп апарды дәліздің арғы жағында касса терезесінің қасында шу естілді көбісі әйелдер болған жетпіске жуық адам кассада ақша бар жоғын бүгін аванс беріле деп үміттеніп айқайлады мен осыдан қорқамын федор иванович деді ковалев жиналғандарды нұсқап сіз айтып отырған қорқыныш емес олар менің жаныма түкіріп қоя деп қорқамын іске кірістім дейді бірақ мен қалай жұмыс істейтінімді білмеймін тіпті жалақы да бере алмаймын түсінді ме паленов үнсіз кабинетке барды директор соңынан ерді бірақ сіз әкімшілік жазамен қатаң жазаланасыз деді кешті ұйымдастырушы кеңсеге кірген кезде мүлдем басқаша олар жұмыстан босатыла олар атпайды олар жаңа ғана тағайындалды және олар одан да қатал ұрады құрметті кешті ұйымдастырушы мен бір балаға жақсы түскі ас беру үшін осы қатаңдықты қабылдауға келісемін бірақ маған бір жарым мың адамды сенімді түрде тамақтандыру суару киіндіру және аяқ киіммен қамтамасыз ету үшін ақша керек маған сеніңіз бізде мұндай ақша болады уэлл well, ковалевтің дәлелдері оның сенімділігі партия ұйымдастырушысына қатты әсер етті поленов жаратылысынан өте сезімтал адамдардың өмірі мен мұң мұқтажына үңіле білетін мұқтаж жандарға қол ұшын беруге дайын болған бірақ ол өндірісті жақсы білмейтін ең бастысы ол жоғарыдан келген кез келген жазбаша бұйрықты орындауға ойланбастан қабылдайтын бұл оның тәртіпті түсінетін жалғыз жолы еді сені қарғаймын ол орындыққа отырып күлді сіз анархизмді көрсеттіңіз әрине ең тері бірақ сіз жалақыға қатысты дұрыссыз біз енді мұндай жағдайға шыдамауымыз керек ал орехов ше ол да партия мүшесі ковалевтің иығынан ауыр жүк түскендей болды кешті ұйымдастырушының наразылығы оны қатты алаңдатты ол тек сырттай ғана сабырлы болды Кавалев ешбір жағдайда өз бұйрықтарын жоймас еді бірақ мұндай мәселелер бойынша партия ұйымдастырушысымен келіспеушілік іс үшін өте нашар аяқталуы мүмкін екенін түсінді ал ковалев партия ұйымдастырушысымен қажетсіз даудамайсыз, дамайсыз ауызбіршілікте жұмыс істегісі келді кездесудің алғашқы күні оған партия ұйымдастырушысы ұнады рихфпен оңай ол орында емес еді мүмкін оның орнында партия мүшесі жоқ шығар мен режиссер ретінде және ормандағы тәжірибелі адам ретінде мұны анықтай аламын ба 5 минутта, алмаман үшін 5 минут уақыт жағдайы оған көп нәрсені айтады қобалжымаңыз айтыңыз не қалайсыз сізден өтінемін федор иванович бүгін кешке партия бюросын шақыруыңызды өтінемін мен алдағы уақытта атқарылып жатқан және жоспарланған барлық іс шаралар туралы баяндаймын егер бюро бұл шараларды мақұлдаса біз партия ұйымының бар күшімен асығыс кірісіп ең маңызды істі қысқа мерзімде атқара аламыз сағат нешеде жинаймыз сағат жетіде жүр мүмкін болса тоғызда менде әлі де уайым бар кешке қарай партия ұйымдастырушысының кабинетіне бюро жиналды Поленов, ковалев және бригадир там басқа ағаш өнеркәсібінде атақты стахановшы касте чистиков болды уау Касте деп ойлады ковалев ол төбеге дейін биік иығы қиғаш жұдырықтай олар путқа ұқсайды ал оның жасы 30-дан асып кетті тракторшы кулагин 25-тер шамасындағы жас сымбатты ашық жүзді қоңыр көзді мейірімді Шашин орта бойлы жасы белгісіз бозарған невростенияға шалдыққан және жіңішке ұзын саусақтардың дірілдеген жүзі үнемі әлдебір затпен тырп кізетін. жұмысшылар комитетінің төрағасы олшын қырық шамасындағы жалпақ жүзді өңсіз боямасыз көзді адам директор жағдайды қысқаша баяндап берді ол екі пресс кескіштіңде жабылуын мүлдем негізсіз деп санайтынын айтты жалпы өнім бойынша ұйықтаушылар екі рет есептеледі ал жалақыға ақшаның түсуі соған байланысты екі ауысымда шпал кескіштердің жұмысын қалпына келтіру қажет бұл үшін сізге жұмысшыларды кім береді деп сәсен спикердің сөзін бөліп ернін жымиып сия сауытпен тірп еткізді екі шпал кескішке тіпті екі ауысымға қанша жұмысшы қажет екенін білесіз бе мен білемін деп жауап берді директор сабырмен мен есеп беремін одан әрі ол бір жолды мұз болуы үнемсіз екенін екінші жолдың құрылысы қазірдің өзінде аяқталып жатқанын айтты сіздер білесіздер жолдастар деп жалғастырды Кавалев. жоғарғы қоймада біз қолда бар екіге 5 дерек қосып жүк тию кезінде екі аусымдық жұмысты ұйымдастырдық қазір бізде 14 дерекі аусымы бар бұл трактор шаналарына түсетін жүктемені күнне қазіргі 300 емес 1000 текше метрге дейін арттыруға мүмкіндік береді 300 текше метрге дейін деректер жинаймыз 40 шақты жұмысшыны тиюу мен қабаттаудан босатыңыз кенеттен күтпеген жағдай болды ха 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 қаптағы бұршақтай сәсиннің күлкісі тарп кетті міне яй. Yeah. бір соққыда жеті адам өлтірілді ал жүкті үш есеге арттырамыз қадалар мен қадамыз тағы қырық жұмысшыны босатамыз ха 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 деді ол кеудесін үстелге түсіріп Кавалев алдымен сясинге сосын Паленовқа аңырап қарады кешті ұйымдастырушы қарындашпен үстелді түртті сен сәсин не деп таң қалды директор сізге не болды біз байсалдырақ болуымыз керек сергей иванович деді сесин оның сөзін бұл бюро мәжілісі басталар алдында Кавалевке көрінген адам емес еді шексингтің беті қатал ерні мықтап қысылған тесік сұр көздер директорға қатал қарады мен де өмір бойы қағазды бүлдіріп келдім деп сөзін жалғастырды сесин абдырап қалған Кавалевтің есін жиюына мүмкіндік бермей мен қағаздың бәріне төтеп беретінін түсінемін ал сіз жаңа жас директор ретінде рұқсат етіңіз директор шашиннің сөзін бөлмек болды бірақ ол спикерге алақанымен ескерту ретінде қолын көтеріп тағылымды түрде жалғастырды егер сіз директорыңыздың атына отырсаңыз бұл біздің ағаш өнеркәсібіндегі ең жүйрік бірақ сіз ерекше орманға барар едіңіз рас ол жерде пешков жолдас жақсы жұмыс жатыр бірақ директордың көзі ауырмайды деп ойлаймын олар ерекше ормандармен әзілдемейді сергей иванович деп қортындылады ол жігерлендіріп ол жерде жоспарды орындамау мүмкін емес ковалев бірінші минутта жеңіліп қалды ол бюро мүшелеріне таңдана қарады поленов бірдеңеден ұялғандай кабинеттің жоғарғы бұрышына қарады ховринов еңкей беденге қарады бюроның басқа мүшелерінің көзінде осындай қателікке бой жас директорға аянышты енді олар бір ауыздан қалай қымбаттым мұндай маңызды мәселеде алдымен павел викторовичпен ақылдаспадың ба онымен жеке келіспеді ме бұл не мұнда не болып жатыр деген ой директордың басынан өтті мен ховриновты жақсы білмеймін басқа бюро мүшелерін мүлде танымаймын бірақ Паленов қайда қарап отыр Кавалев бірнеше секунд бойы ес түссіз қалды кенет қараңғы бөлмедегі электр шамындай бір қуанышты ой өртеніп бүкіл жағдайды жарқыратып жіберді Кавалев тіпті күлді мен сәсенді партияны жұмылдыру үшін орманға жұмысқа жібергенін ұмытып қалдым ол өзін мұнда арнайы елші сезініп басқа бюро мүшелерін бұрышқа ығыстырып саусағын ғибратты түрде көтеруді үйренді сен тентек екенсің досым сені бұл жерге жіберген жоқ бюро жұмысын қалай жүргізіп жатырсыз хатшы жолдас ковалев Поленов түсті неге сіз спикердің сөзін бөлуге рұқсат бересіз мен аяқтаған соң олар сұрақ қойсын сосын өз ұсыныстарымен пікірлерімен келіспеушіліктерімен егер ұнаса сіз павел викторович сізден келмесе кез келген ұсынысты келемеждеу әдетіңізді тастаңыз поленов оянды жалғастырыңыз сергей иванович содан кейін директор коппер қарияларының дирет пен калери жасаудағы рөліне қысқаша тоқталып олардың еңбектерін былайша атап өтуді ұсынды қарттар жұмыс істейтін қораға дастархан жайып дәмді шарап пен жемістер қойып жылы лебізін білдірді оларға ағаш өнеркәсібінің бүкіл ұжымы атынан алғыс айтамыз шұжық қосылған арақ қою керек бірақ шарап болсын деп айғайлады ховринов он екі сағат жұмыс істеу еңбек заңдылығын тікелей бұзу деді жұмысшылар комитетінің төрағасы ольшин орнынан тұрып ол үшін мысты шарапқа ішпей жауапқа тарту керек ковалев бір стақан су құйып бір жұтып ішіп шенге жақындады тыңдашы жұмысшы мемлекеттік жоспардың орындалмауы үшін сіз бен біз қандай жауапкершілікке тартылуымыз керек мыс пен оның қарттары қандай да бір жазаға лайық болса бұл кеңседе емес сіз бен біз түрмеде болуымыз керек Түсіндіме? жалпы ақ қолғаппен ағаш кеспейтінін есте сақтаңыз жұмысымыз маусымдық жылдық жоспардың жартысынан көбі бірінші тоқсанда орындалуы керек мұндай жағдайда сегіз сағаттық жұмыс күнін қанағаттандыра аламыз ба мүмкін емес оған ешқашан күмәнданбайық ол шин сесинге қарап үнсіз өз орнына отырды жүре беріңдер жолдастар деп жалғастырды спикер мұздағы шанадағы тракторлардың қозғалысын түбегейлі өзгерту керек мұз айдында маневрлік жұмыстардан босатылған арнайы желілік тракторлар болуы керек бүкіл қыс мезгіліне белгілі жұмыс түрлеріне тракторшыларды бөлеміз бұл ақылға қонымды деп айғайлады кулагин жұмыс Сесен сесин кулагинмен бір мезгілде айқайлады ол орыннан тұрды бозарып еріндері дірілдеп сұқ саусағымен спикерді нұсқап ол сөзін жалғастырды жол қозғалысын индастыруға кедергі келтіруге жол бермеймін ол үшін жалпы басшы емес маман болу керек директор жолдас мен темір жолдамын. отырыңыз аға диспетчер жолдас партия ұйымдастырушысы сізге әлі сөз берген жоқ ал мен болсам мен аға диспетчермен іс әрекетімді үйлестірмеймін ковалев ағаш өнеркәсібінде болған алғашқы күннен ақ бәрі сәсінді жол қызметінің бастығы деп атайтынын білді кадрлар тізімінде мұндай лауазым болған жоқ Сәсін бұл атақты өз бетімен иемденді бұл құрметті естілді ковалев бұл болмашы түсініспеушілікке мән бермес еді бірақ бүгін бюрода сессиннің өзі бұл мәселені шешуді сұрады поленов қарындашымен үстелді тықылдатып тәртіпке шақырды мен бүгін қозғағым келген соңғы сұрақ деп жалғастырды ковалев стахановшы плесюков дегенді трактордан алып тастауға мәжбүрмін орман тасуды білмейді бір сәтке кабинетте тыныштық орнады сосын кенеттен ховринов бөлменің ортасына жүгіріп шығып орманда адасып кеткендей айқайлады дұрыс өте дұрыс ағаш өнеркәсібіндегі бірінші төтенше жағдай қызметкері бүкіл жолды бүлдірді ғой ольшин мен чистиков таңдана ауыздарын ашты кулагин күлімсіреп бетін қолына жасырды сесин орнынан тұрып поленовқа бұрылып саусағымен оның бағытын көрсетіп салтанатты дауыспен мен мұны білдім партия ұйымдастырушысы жолдас мен мұның бәрі осылай аяқталатынын білдім басқаша болуы мүмкін емес еді әне орындыққа отырып ие кім жеңді мен емес пе дегісі келгендей бюроның қалған мүшелеріне қарады поленов таңданысқа толы үлкен көздерін ковалевке қадады не айтып тұрғаныңызды түсіндіңіз бе сергей иванович әлде сіз жаңа адам сияқты фамилияңызды шатастырып жатырсыз ба мен ештеңені шатастырмаймын мен айттым стахановшылар деп аталатындар бірақ мен айттым ғой деп сөзін жалғастырды поленов директорға таңырқай қарап плесюков бірінші тоқсанда жиырма мың текше метр шығаруға міндеттенді ол облыстың барлық тракторшыларын одан үлгі алуға шақырды бұл үндеу аудандық партия комитетінің шешімімен мақұлданып баспа бетінде жарияланды қалайша тынышталыңыз федор иванович сабыр етіңіз барлығы бүгінде айқайлаудан дауласудан шаршады келіңіздер жолдас бюро мүшелері деді Кавалев барлығына сөйлеп бұл мәселенің өзекті жағын байыппен қарастырайық плесюков міндеттеме алды бұл жақсы бірақ орындалмай жатыр плесюковты орындау мүмкін емес білесің бе деді сесинг қаталын мен. жиырма мың текше метрді шығару үшін де болған мән бермей сөзін жалғастырды Кавалев, күн сайын 270 текше метр шығару керек сіз 8 сағаттық жұмыста мұз жолында екі рет сапар жасай алмайсыз бір рейс үшін плесюков соншалықты көп әкеле алмайды ол көлік жүргізуді білмейді қайдан алдың мұның бәрін саған кім айтты паленов жыған күйде жүре берді маған ешкім ештеңе айтқан жоқ мен өзімді санай аламын ал сіздер жолдастар плесюковтың міндеттемелерінің жалған екенін әлдеқашан болжаған да, ол ешқашан бір күнде 140 метрден артық су шығаран емес тағы да жалған деп күңіренді паленов Плисюковтың шығармасын өзіңіз көрдіңіз бе әлде басқалардың сөзінен түсіндіресіз бе кеше юров екеуіміз деп жауап берді ковалев күні бойы плесюковтың тракторында болдық біз онымен бірге сонда да кері қайттық кешке қарай қайттық плесюков тракторды біледі бірақ ағаш тасуды білмейді иә үйрену екіталай жасы бірдей емес өзі қыңыр тым мақтаншақ ешбір пікірге шыдамайды ешкімнен үйренгісі келмейді 12 шана алдым алтауын сындырдым 2 шананы істен шығардым сырғанақтарды бұрап алдым ол басқа тракторшыларға мұз үстінде жұмыс істеуге мүмкіндік бермейді ол кедергі жасайды басты қиындық сол менің ойымша деп сәсен орыннан тұрды бүгінгі әңгімені партияның аудандық комитетіне беру керек маған мұның бәрі ұнамайды кейбір мифтік есептеулер стахановшыларды тарату поленов жолдас райкомға барсын солай ұсынамын олар осында келсін сол жерде шешіп алсын мен райконға бара жатырмын деді поленов ақырын плесюков туралы сөйлесу керек және дауысын күрт көтеріп ол жиналғандардың бәріне бұрылды ал директордың барлық басқа тармақтары үшін ұсыныс бар келісу бұған сәсен жолдастан басқа кім қарсы кездесу кеш аяқталды ковалев кетіп бара жатқанда ховринов оған жақындады сіз бойдақсыз сергей иванович жалғыз тұрасыз асхана көптен бері жабылған менің орныма барайық мен кеше бұзау сойдым әжем жақсы стейк пісірді айық. егер арақпен әуре болмасаң кеттік деп келісті директор іштей деп ховринов атағанда еттен жасалған қою сорпа болып шықты ковалев табақшасының үстінде үнсіз отырды бұл менің жүрегімді ауыртты ал степан павлович деді ол ховриновқа бұрылып сізде арақ бар бір стақан ішейік сегіз Сесин темір жол қызметкерінің отбасында туы өскен ол жастайынан әкесінің сөзінен темір жол бөлімшесі мемлекет ішіндегі мемлекет екенін түсінеді бұл ресейде темір жол құрылысы басталғанан бері болды және бұл мәңгілікке қалады Темір жол техникумын бітіргеннен кейін павел сесин станция кезекшісі станция бастығы болып жұмысты бастады содан кейін жол бөліміне диспетчер болып жұмысқа қабылданды міне ол партияға қабылданды педантизм деңгейіне дейін оқыпты үндемейтін және қатал өзіне және адамдарға талапшыл ол жолда қозғалысты ұйымдастыруды бәрі деп санады ал соқпақпен тарту қызметін ол қосалқы көмекші деп санады сиясин жақсы бірақ жалықтыратын әскери қызметкер еді ол диспетчердің жұмысын жақсы білетін бірақ адамдармен жұмыс істеуді білмейтін ұрыс керіс әріптестері оны ұнатпайтын жалтаратын үйде ол жай ғана диспот болды және мұны бәрі біледі әйелі мен екі баласы әкесінің түрінен де қорықты бөлім меңгерушісі партияның облыстық комитетіне шақырылып бөлімнің бір коммунисті ағаш өңдеу саласына бару керектігін айтқанда бірден сесиннің атын береді обкомның орман бөлімі қызметкерлерінің қарсылық білдіруіне негіз жоқ еді сиясинг мұны жарнаманың ерекше түрі деп санады ол өзін шын жүректен партияның елшісі деп санады ол білікті жұмысшылары жоқ ағаш өнеркәсібі кәсіпорнына мемлекеттік жоспарларды орындауды үйренуге көмектесуі керек ағаш өнеркәсібінде механизмдердің қозғалысын индастыруды ең маңыздысы деп санаған сесин бірден осы учаскені басқаруға өз еркімен кірісті штаттық тізімде аға диспетчер лауазымы болды бірақ ол бірден өзің қозғалыс башысы деп атай бастады сесиннің түсінде ағаш өңдеу саласында екі директор ауыстырылды екеуі де орман ісін білмеген Сиясин мүмкіндігінше бұл директорлардың жұмыстан босатылуын олардың қозғалысты үйімдастыруға жеткіліксіз көңіл бөлуімен түсіндірді ал ол өзін өзі сендірген сияқты қозғалысты ұйымдастыруды толығымен өз қолына алған сиясин мұнымен ғана қанағаттан бады. ол ағаш өнеркәсібінің барлық істеріне сөзбе сөз араласты барлық жерде ол тек орман ісіне толықтай араласып қана қоймай сонымен қатар бұйрық берді қажет болса ол хабаршы деген атақпен бас тартты сесин в Пемберге парт партбюродан шықты